12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Assalamu alaikum, mardaqtı Alumet Arnada Ravan bağdarlaması. Kazağımın aşık bolsun atartana. Kazağımın osunda bir künderindegi kökte bersin arbir atkantan de otura. Qayırlatan Kazağtın jambol jortşılığı bugün tanğı eferde özlerinizden birge 2 saat uaqt aralığında Ravan bağdarlaması. Qımbatlı da bizden ayaulı körermen bugün sizlerge könüllü kontenttermen paydalı kenestler sunuğa arğaşanda dayım bas. Әрине, әр шаршан дайынбыз, өйткен енді журналистің жалпы эфир тізілімшісінің мақсаты да мүддесі де бүгін сол, өйткені көрермендерге қызықты дерек, танымдық сюжет түбелі сұхбат құру, сондықтан да біздің арнадан алсамаңыздар, өзге арнаға бет бұрмаңыздар дегіміз келеді. Ал енді Жамбыл телеарнасының шымылдығын ашатын ол әрине таң сәріде тікелей эфирде Рауан бағдарламасы екені сөзсіз, өйткені енді ұйқысынан енді оянған көрермендерімізге бір тыны қоймен, таза ойымен, таза бір мағынды ақпараттарды жеткізу үшін арналған бұл бағдарлама. Сондықтан да сіздер бұл бағдарламаны толықтай көріп шықсаңыздар, біріншіден енді біраз деректер алатындарыңызда сөзсіз, сан түрлі жалпы Жамбыл облысында болып жатқан оқиғалардың құлағдар болуларыңызда мүмкін. Сонымен қатар бізге ерекше қонақтар келді, сан саланың мамандары, сондай-ақ енді ерекше Тараздың бір жұлдыздарына айналған біздің керемет өнерпаздарымыз да болады. Сондықтан соның барлығын тамашалау үшін бізде күнде таңсәріде 2 сағат көлемінде болатын бағдарламамызды көре жүріңіздер дегіміз келеді. Ал енді баршаңызға біріншіден қайырлы таң дейміз. Таңғы күндеріңіз шуақты да берекелі болсын. Жалпы бүгінгі тақырып өте қызықты болғалы тұр. Біздің құрметті де қымбатты аяулы көрермен бүгін өзекті, маңызды, қызықты сұрақтарға жауап беріп отыру біздің негізгі миссиямыз. Әрі сіздерді айтудан жалықпаймыз, күн сайынғы сіздерді жалықтырмауға шабыталамыз. Аралап атқан әрбір таң шапағатын сыйласын деп отыра. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі көңіл күйің қалай әріптес Шалғас? Иә, бүгін көңіл күйім өте тамаша. Енді көрермендермен қауышып отқанның өзі бір ғанибет, бір бақыт. Өйткені таң сәріде бүкіл алла жұртшылығына амандасып ассалаумағалейкум алейкум дегеннің өзі бір жігіттік, бір абыройыңды бір көтеретін секілді. Ал енді осы орайда өзіңнің бір көңіл күйің неге кетсек? Әрине, таңның атысымен оянып көрермемен жүздесуге деген асық қалпымды сөзбен айтып жеткізуге болмас. Мендегі қазір көңіл күйім өте тамаша. Әрі дәл осы тұста айта кетейік, осындай әдемі киіммен қамтамасыз еткен Гранд базардағы сауда орталығындағы Emma Fashion Yok сән дүкеніне алғысымызды білдіре отыра. Иә, біз де бағдарламамызды бастаймыз ендеше. Өйткені енді біріншіден сәнді киіммен осылай алдарыңызда бір әдемі көріністі көрсетіп отқан біздің демеушілерімізге алғысымыз шексіз әрине. Ал енді құрметті көрермендер, бүгін айтып жатамыз ерекше күн, сәрсенбінің сәтті күні. Сәтті күні сіздермен жолығып отқанымызға тағы да қуаныштымыз деп. Енді атам қазақ білесің, Нұршағизада маңызды істерін, мысалы құдандалы болса сол құдалықты сәрсенбі керек деп, хандар дәл осы патшалық сөзін осы сәрсенбінің сәтті күнінде жеткізіп жатқан. Сондықтан да осы күні бізде эфирге шығып отырмыз. Сондықтан да Алла бүгін аузымызға сәтті сөздерді салсын дегіміз келеді. Енді ұйқысынан енді оянған көрермендерімізге тағы да қайырлы таң дейміз. Таңғы астарыңыз сіңімді, күндеріңіз берекелі, мерекелі болсын. Ендеше сол таңғы ұйқысынан енді оянып бауыржап отқан көрермендеріміздің таңғы ұйқысын шайдай, таңғы шайын балдай ету үшін бір тамаша керемет әсем ән ұсынсақ. Ендеше біз өз жұмысымызды бастадық. Ыстық шай немесе кофелеріңізді алып, теледидар алдынан алыстамаңыздар. Әсем әуенге кезек берейік. Иә, дәл осындай тамаша әсемнен кейін бізде бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Енді бір жастардың көңіл күйіне байланысты бір садрагентте бір тамаша айға қарап ән ұсынған болатынбыз. Енді қазақта өзі біле білсең те басыншы ғасырдан кейін, яғни жалпы 21-ші ғасырдың басынан бастап осы айға қарап секілді әндер өте көп болған екен. Аты осыған ұқсас, мысалы енді Ақылды Бек Шемендейдің бар,
Başka da айта берсек, Ақбота Керімбек секілді аға әпкелеріміздің өлеңдері міне бүгінге дейін осы бір соларға бір мотивация болған секілді бүгінгі жас буындарда осындай керемет әсем әндерді ұсынып жүр. Енді қарап отырсақ, дұршақ жазады. Айға қарап деген әндердің барлығы бір хит болған екен. Әрине келсем, қазіргі жастар сүйіп тыңдайтын Садырадинның әндері әрбір көрерменнің жүрегінен ыстық ықылас алатыны сөзсіз. Ал енді бүгін тақырыпта осыған ұқсас негізі көрермендерді күттірмей айта кетсек, енді жалпы осы ай жамылғанда баршамыз енді ұйқыға кетеміз. Ұйқыға кеткен кезде бір талсам дүниелерді көріп жатамыз. Бұның атын әрине не дейді? Түс дейді. Әрине бүгінгі тақырыбымыз да түс, талсам құбылыс деп алып отырады. Қазағымның ашық болсын ата артаны, жаратқан ием жар болып қолдай көрсін. Көкте бер деп қазақтың әрбір үйін амандықпен ата бер қайырлытан жамбыл жұртшылығы деп отыра, бүгінгі алып отырған тақырыбымыз түс тылсым құбылыс. Тақырып аясында ой бөлсеміз десеңіздер, ендеше хабарласыңыздар, сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Біздің байланыс нөміріміз 4538 00, қала коды 8-72-62. Әрине енді құрметті көрермендер, енді түс десе енді белгілі кейде таңғажайып түстер көріп жатамыз. Бір қызықты да оянуға қимайтын, оятқан адаммен бір күн бойы өшпендесіп жүретін бір керемет түстер болды адам басына. Енді бұл жақсы түстерді де жаман түстерді де ешкім айта беруге болмайды дейді негізі. Әрине сондай енді бір кейбір түстер болады, бір оянамайтын түстер болады. Қалай оянып кетсем, бір мысалы енді бірдеңе түсіңде бірдеңе жарылайын деп тұрса, осы даусынан бір оянып кетсем деген бір түстер болады. Енді сан түрлі қорқыныш түстер де болады. Негізі түстің көбіне айта беруге де болмайды дейді. Жақсы түс болсын, жаман түс болсын, сондықтан да іште сақтаған жөн дейді. Бірақ енді жақсы түс болсын, жаман түс болсын, оның барлығын жақсыға балау керек дейді дін мамандары негізінде. Түс деген жалпы осы адамзат баласына құпиясы толық ашылмаған тылсым бір дүние. Әрі осы тұрғыда біздің тұрмыс тіршілігімізде өз орнын алған бұл түс әлі күнге дейін ғалымдардың зерттеулік тақырыптарында арқау болуда. Жалпы адам баласы 30%-ында ұйықтаса 25%-ында түс көреді деседі. Соған қарай ғалымдардың пайымдауынша түс адам өміріне өте пайдалы. Әрине енді кейде енді арман мақсат мүдделерінің барлығы өмірде болмаса да түсінде орындалып жатады негізінде. Қарап отырсақ айтып жатырмыз, негізі бір ғалымда тексеріп зерттепті, мысалы тула сала көзі зағип болған жандардың өзі түсті көреді екен. Бұл енді тылсым құбылыс деп немене дегіміз келеді. Бір жағынан ол кісілер мысалы түсті айтады ғой ғалымдар, адам көрмеген білмеген нәрсесін түсінде көре алмайды. Мысалы өмірде көрген, қос көзі көріп, оны сезінген адам соны түсінде көре алады. Ал мүлдем көрмеген заттарын адам баласы көрмейді деп. Ал енді осы енді ғылыми түргенде енді ғалымдар әлі бұны нақты шешімін таба алмай жатыр. Өйткені енді біріншіден зағип жандардың өзі, жалпы тула салысымен зағип болған жандардың өзі түс көріп жатқан кезде бұл да бір қисынға келмейтін әңгіме бар деген секілді дүниелер болып жатқан көрінеді. Сондықтан да әрі түстің төбіне дейін ешкім зерттеп білмепті. Әрі осы ғылыми жоба аясында ғалымдардың зерттеу нәтижесіндегі бір апта ішінде адамға түс көргізбегенде содан қорытындылай айтқанда адамның тым ашуланшақ, әрі өмірде тым белсенділігі нашарлап кеткенін байқаған. Сондай енді түстің де бір көру бір статиясы бар екен, енді қарасақ ресми тіліне айтқанда. Мысалы енді түн ауас ұйықтап ұйықтағаннан кейін бірден түс көрсе, адам баласы оны мүлдем есінен сақтай алмайды екен. Таң сәріге оянғанға дейін енді мүлдем есте сақтау өте қиын екен, және еміс ғана есінде сақталады. Ал енді түн ортасына көрілген түстер де дәл сондай екен. Бірақ енді түн ортасында көбінесе бір тәтті түстер болуы екіталай дейді, өйткені көбінесе бір адамға бір жаман бір әсер сыйлайтын түстер болуы мүмкін. Ал көбінесе тәтті түстердің барлығы таң сәріде болады екен. Біріншіден енді олардың да есте сақтау қабілеті өте керемет. Мысалы енді таң сәріде көрген түсті көп бөлігі есте қалады дейді. Әлі орындалады деп жатады сол түстер. Сондай енді сол түстің есептеп көрді ғалымдар. Адам баласы ең көп есте сақтау мүмкіндігі осы түсте 30% есте сақтайды екен. Қалған 70% ұмытып қалады екен. Түсті толықтай 100% басынан аяқ айтып береді. Бұл әлемде әлі
тиршилик ийеси болмайтын секилди. Сондай дегенде адамдар турмактуу, башка да бизден башка мисалы тиршилик ийелери де түшкө жатат экен. Айта кетери бул жердеги алиметтик желилерде 5 түрге бөлүнөт деп жатат. Сонун бириндеги алдагы убакта конокторубуз менен сиздер менен бөлүшөтүн болабыз. Ары кара аңгемелесип. Я, энди чек кылмыт көрүмүндөр, алды мен бир керемет биздин әріптестеріміз дайындаған сюжет бар екен. Ол енді көп балалы ата-ана жайында, сондықтан енді баршаңызға осы көп балалы болу, босағаларыңызда, жалпы үйлеріңізде бала шағаларыңыз шығырау жүруіне бір арым ретінде осы бір тамаша сюжетті көріп отырсақ. Ендеше бірге тамашалайық. Карима, бізде бұл өзінің ішін есімі Кристина. Менің ана ең бірінші алған 17-ші жылы алған Каролина. Аты көркейім дейміз. Мына бала Айсара, ал Анна дейміз. Мына Сағдат Станислав дейміз. Мына біздің Бота деген шебер қызымыз Бэлла өзінің аты. Кен болсан, кен болмайсын деген ұстанымдағы Дәндібаевтар отбасы 5 бірдей ол қызды бауырына басқан. Үйдің тұңғышы әйгерім көп балалы отбасында өсуді армандаған екен. Ата-анасы перзентінің тілегін ескере келе, жетімдер үйінен бала асырап алуға бел буған. Алдымен апалы сінілі 2 бүлдіршінді, кейін тағы 3 баланы қатарына қосыпты. Бір күні бір келіп тұрмаған, анашым барлық баламаған жалғыздығыма қызығады дейді. А мен оларға қызығамын. Бауырының бар екенін олар сезіне мақтанбайды деп сол айтып келген еді. Сонда түсіндім жаңа қызыма бауыр керек жалғызсырап жүрген. Сосын енді шешім қабылдап шықтық қой. Алладан сұрап алып тілеп алған балаларымыз енді осы 6 баламыз бар вообще. 5 бала мінекей. Екеуі ағайынды мінекей. Балалардың екеуі неміс, үшеуі орыс этносынан, олар қазақы ортаға үйренісіп кеткен. Ұлттық салт-дәстүрлерді жақсы біледі. Қазақша сөйлейді, қазақ мектебінде білім алады. Қарауысың ұлты бөлек, түрі бөлек, тілі бөлек, елі бөлек адамдарымыз ғой екі жақта да. Мысалы осыларды бір-бірімізге сіңудің өзі көптеген тәжірибені, тәрбиені талап етеді ғой. Иә. Соның бәрінен өттік Құдайға шүкір. Қазір балаларым инабатты, ешкімнің зияны жоқ. Өзіміздің қазақы өзге балалардан, өзіміздің балалардан артық болмаса кем емес. Шындап келгенде 8 жастағы Бота үйдің еркесі, 3-ші сыныпта оқиды, жан-жақты бимен де, спортпен де айналысады. Өскенде ата-анама бас көз боламын дейді. Бота, бос уақытында немен айналысқанды ұнатасың? Мен бимен, гимнастикамен айналысқым келеді. Ол біздің денсаулығымызға өте пайдалы. Ал өскенде кім болғың келеді? Дәрігер. Неге? Өйткені мен ана әкемді емдегім келеді. Мен ана әкемді тастамаймын өте. Отағасы Ердәулет вақтылық тәртіппен жұмыс істейді десе де, балалардың тәрбиесіне баса көңіл бөледі. Оларды еңбекқор, адал етіп өсіріп жатқанын айтады. Ал Сағдат отбасындағы жалғыз ұл болғандықтан, әпкелері мен қарындастарым үшін өзімді жауапты санаймын дейді. Мен енді жұмысым қазір 15 күн жұмыста сыртта жүрем, 15 күн үйдемін. Сол вақтыға кеткенде үйде өзі қожайын сол айтады дейді, мен үйдің иесімін деп осы. Бәріне, что мені тыңдаңдар деп. Балалар шығармашылыққа жақын, қазақша әндердің біразын жатқа біледі. Талантты ұл қыздардың өнеріне біз де тәнті болдық. Тәтті, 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 менің балапаным тәтті, жарысады өзіне қылықтары тәтті, тәтті. Жас өрендер қазақ тілін небәрі 3 айда үйренген. Сабақ үлгерімі де жақсы. Бірі болашақта дәрігер, енді бірі құқық қорғау саласында қызмет еткілері келеді. Ал отағасы Ердәулет білікті де білімді болсын деп перзенттерін түрлі үйірмеге беруді жоспарлап отыр. Я дауыл осындай тамаша керемет әсемінен кейін бізде бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз төс тылсым құбылыс деп алып отырмыз. Аталған тақырып аясында сұрақтарыңыз, ой пікірлеріңіз болса байланыс нөміріміз 45-38-00 қоңырау шалыңыздар. Жеке мағдарлы ой пікіріңізді білдіріңіздер дегіміз келеді. Ал енді біздің студияға келген алғашқы бүгінгі меймандарымыз бар екен. Нұршақ Лизада таныстырып өтсең. Таныстыра өтсем, яғни бұл Бекболат Аманжолұлы және Қонышжан Төлебайұлы бүгін бізде қонақта. Қош келіп, сіздер уақыттарыңызды бөліп, таңның атысымен оянып, қонаққа келгендеріңізге алғысымды білдіре отырып. Иә, бізге сұхбатымызды бастаймыз ендеше. Ал енді бүгін
Sen de Kazak'tan yine ulttuk oyunlarının çoğunlukla nağız ülkesine alıp gelin ikinizdir. Yine birinciden osuna bir aydılı canlılık ben geldim zaten sonuçtan yine de son ayda ötsenizdir. Hande canlılık ben geldiğinizdir çoğunlukla ulttuk oyunumuz şeyle biraz jobalar çoğunlukla biraz Serge Asavatır ikinizdir sol jayında ekbirsinizdir. Al, salamatsızlar ba. Biz Şerhan Murtaza atında Halkaralık Taraz İnovasyalı İnstitutu'ndan келіп отырмыз. Мен есімім Қонышжан Төлебайұлы және өзім әріптесім Бекболат Аманжолұлы. Біз мынау өзіміз қазір бүкіл Қазақстан бойынша айтқан бұқалар спорт түрі ғой. Біз сол спорт түріне көп көңіл бөлген, жоғары оқу орындатқан, қылымға көп көңіл бөліп отқаннан кейін өзіміз сол өзіміздің көрсетіп отқан мынау өнерлі жаңа біздің өнерлі студенттеріміз бар дайындап жатқан небір спорт түрлі секцияларымыз бар дене шынықтыру кафедрасында соны таныстырып өтейік деп келгенбіз. Мына біз көріп отқандар алдарыңызда тұрған мына ұлттық спорт түрлері бойынша біздің өзіміздің ағам болады ғой Бекболат Аманжолұлы сол өзі кіші таныстырып өтеді өзінің нелерімен полностью қандай екен не екен бәрін көрсетіп айтады. Жақсы рахмет. Ассалому алейкум көрермен және Тараз қаласының қонақтары. Бүгінгі енді айтар әңгімеміз негізі мынау Шерхан атамыздан бастасақ болады. Мен Шерхан атамынан бірінші баталған кісімін. Үйге келіп өз қол таңбасымен енді Құдай айдап сол немен осы институтта былтыр Шерхан Мұртаз атын беріп біздің институтқа сол атамыздың жолын қуып кішкене ғылымға, білімге деген құлшынысымыз болды. Және де мынау кітап жазу, ойын шығару өзіміздің мен өзім арманым еді. Сол міне Құдайға шүкір оннан аса кітап шығардық, 4 ойын шығардық. Соның енді бастамасын сіздерге сәл таныстыра кетейін. Біріншіден мынау біздің институт туралы айтатын болсақ, біз институтта жаңағы студенттер дайындаймыз ғой. Сол студенттер дайындай отырып біз негізі мектеп мұғалімдеріне де жаңа біліктіліктен сабақ береміз. Ол жерде көп сұрақтар келеді, жаңағы ұлттық ойындар болса екен, жаңағы бұқаралық ойындарды. Біз енді негізі спортты 7 түрге бөлеміз. Соның басы сол бұқаралық спорттан басталады, аяғы кәсіби спортпен аяқталады. Соның ортасында ұлттық ойындарымыз бар, жаңағы жоғары жетістіктер ойынымыз бар, әскери ойындарымыз бар. Және әуесқой осының бәрі спортқа жатады. Соның ішіндегі енді мынау бұқаралық спорт жалпы бүкіл бұқараға арналғаннан кейін ол спортта ешкім жаңағы жасына, жынысына қарамайды. Яғни барлық адам қатыса алады деген сөз. Сол себептен мынау елбасымыздың өткендегі жолдауында берілген. Одан кейін сол жолдаудың несімен тұжырымдама шығарды 23 пен 29 арасына. Сол тұжырымдаманы біз өзіміздің білім бағдарламасына кіргізіп сол бағытпен қазір сабақ беріп жатырмыз. Енді біз көбіне қазақ халқы болғаннан кейін оның дәстүрі, мына ойындар көп қой. Соған байланысты біз ойлаймыз, ұлттық ойындар көбейсе екен. И сол жолда мен мына 8-ші жыл болды. Сол жолда көбіне ұлттық ойындарды насихаттап, барған жерімде, жүрген жерімде осы ойындарды көрсетіп дамытудамын. Енді мен айтайын дегенім, біріншіден кітаптарды таныстыра кетсек, мынау біздің өзіміздің қазақтың ұлттық ойындары. Одан кейін мынау қазақ күресі туралы, мынау ұлттық өзіміздің ұлттық ойындар. Ережесі, қазір аха. Нар қойып, мынау келесі мынау олимпиадалық ойынды біздің Қазақстанда қай олимпиадалық ойындарға барамыз, сол жөнінде жазылды. Одан кейін енді мен айтарым, мынау осы жолда үлкен, мынау кіші болса да үлкен кітап. Өйткені спортта сөздік болу керек, терминология дейміз. Сол жолмен осы кітапты да шығардық. Өйткені түгел дене шынықтыру дегеніміз не, дене тәрбиесі дегеніміз не, дене мәдениет дегеніміз не, спорт дегеніміз не, осының бәрі осының ішінде жазылған. Өйткені бір-бірімен байланысты да болу сөздің бәрі. Айтқан кезде түсіне білу керек. Көріп отырмыз енді кітаптар сан түрлі спортқа арналған. Жаңа ішіне бір қызығы жалпы олимпиадалық спорт түрі дегенге бір көзіміз шалып отыр. Негізі сұрақ көрейікші жалпы өзіңізге. Осы қазақтың қай спорт олимпиадаға кіруі мүмкін деген сұрақты сіздер өзіңіз қойдыңыз. Біз енді ең бірінші бұл қазақ күресін кіргізуіміз керек. Одан кейінгі аты біз енді қазақ ұлттық спортында
где-то 70-80 пайызы ат үстіндегі ойындар болады. Енді ол жерде көкпарымыз бар. Көрмелер көрсете кетейік. Өзіңіз жазған кітаптар ғой. Бұл өзіміз жазған кітап аға. Осы институтта студенттерге қазақ күресі болашақта кіру керек дейсіз ғой. Кіреді, Құдай қаласа. Мысалы енді қара алмай жүрген осы сан ғасырлық самбо күрестері бар, джиу-джитсу дегендер бар. Жоқ, енді ол біздің ұлттық ойындар емес ол. Бұл біздің ұлттық. Олар бәсекеге бізге қиындыққа соқпайды ма? Қиындыққа соқпайды. Қиындыққа соқпайды, өйткені біздің қазір қарап отырсаңдар, біздің ұлттық ойынымыз ғой, қазақ күресі. Қазір бізді қарап отырсаңдар, әлемдік деңгейде өткізіп жатырмыз. Халықаралық деңгейде өткізіп жатырмыз. Ұлттық өзіміздің Қазақстан барысына алып отырсаңдар, көрдіңіздер ғой, біздің жерлесіміз Бейбіт Сызбаевтың өзі 3 дүркін чемпион болды Қазақ барысының. Одан кейін де 2 дүркін жеңімпазы Лукаш Крапайевтің өзі Қазақ Қазақ барысына келді. Қазір соңғы рет болған өзіміз Қазақстан барысы әскер атынан шыққан Ғалымжан Қырықбаевты көріп отырсыздар. Біздің Жамбыл облысы спортқа өте жекпе-жек спортына өте жақсы көңіл бөлеміз. Жаңа өзіңіз айтып отқандай, қазір елбасы жолдауында осы бұқаралық ойындарға көңіл бөлу туралы айтқан жолдамасындағыдай ұлттық ойындарымызға, жалпы ұлттық ойындардың ары қарай дамуында бізді үлкен қуантады деп айта отыра. Жалпы осы ұлттық ойындарды қандай жастағы балалар көп қызықтырады? Мен енді осы бірінші ойыным шыққан, мен енді ойын туралы таныстыра кетейін. Бірінші менде үш бас спорттық асық ойын деген шықты. Бұл жерде бұның ерекшелігі, яғни біз асық ойын бұрыннан білеміз, асық ату деп аталатын. Сол жерде біз енді кішкене инновациялық жолмен, жаңағы рухани жаңғыру жолмен кішкене өзгеріс болсын деп үстел үстінде ойнайтын асық ойлап тапқанбыз. Ол бильярд ойынына ұқсас, мынау біздің жаңағы мектептерде, спорт залдарда тұратын жаңағы. Жоқ, бұл ойынды қазір таныстырамын. Үш бас ойыны, бұл жаңағы үстелдің үстінде ойналатын нәрсе. Одан кейін екінші қазақ шаңырағы деген ойын шықты. Бұл енді бұрынғы біздің ұстай тұр доминоға байланысты. Мына жерді мен ашып көрсетейін. Мынандай, бұл жерде біз қазақтың тарихын, салт дәстүрімізді, мына қасиетті сандар туралы бұның енді қол бастап көрсетейін. Бұл ойынды қалай ойнатады сонда? Бұл ойынды мына кітаптың ішінде бәрі жазылған. Яғни мына тура бұрынғы бильярдқа қазіргі енді мынау біздің ойындарымыз бар ғой. Соған кішкене ойлану ретінде, мысалы, бір тасты қойдық, мына жерде көрдіңіздер ме, тышқан мен шаңырақ тұр. Яғни тышқан дегеніміз бұл жыл 12 айға кіреді. Соған байланысты келесін іздейміз, мысалы, міне, көрдіңіздер ме, сол мынаған қоя отырып біз ойынды жалғастыра береміз. Яғни мына жерде, мысалы, алтын адам шықса, бұл біздің қазіргі тарихымыз, яғни бұрынғы ежелгі тарих деп айту керек, өйткені біз алтын адам бізде заңды бар. Логикалық ойын. Одан кейін мына жерде көрдіңіздер ме, мысалы, күн келеді, жағы қасиет сандар деген сол күн, мысалы, күн мен түн дейміз, жақсы мен жаман дейміз, ер мен әйел дейміз, сол сияқты ары қарай осы ойын жалғасып кете береді. Бұл жерде енді жа 7 қазынасы бар, 5 анығы бар, 3 биіміз бар. Осы ойын жалғасып үлкен байланыста болады. Мен мына жерде мен сіздерге бір несін көрсетіп кетейін, үлгісін. Мынандай үлгіде нақты бір-біріне жалғасып жаңағы, мысалы, балаларға да, бұл мектеп балаларына да, біздің студенттерге де қолданып жүрік. Өйткені үй отбасымызды ойнауға болады. Мысалы, қойдым, келесі балам қояды, ары қарай жалғасып кетеді. Жас талғамайды ғой. Жас талғамайды бұл жерде. Ал енді көзіміз көрмеген нәрсені көріп жатамыз, бірақ енді көзіміз көріп отырған дүниелерді сұрасақ, мысалы, енді келесі мен мына ойын таныстыра салайын, содан кейін айтамын. Мынау қазір енді жаңа шығып жатқан ойын. Бұны біз асық ату емес, асық шерту дедік. Енді біз асықта білесіздер, оңқай солақай деген болады. Мынау шерту көп адамның қолынан келмейді. Сол себептен мына ойынды дөңгелек ортаға салып, біз өзінің ережесі бар. Ережесіне сай, бұрын ату деген нәрсені енді біз шертуге не қылдық. Өйткені мынандай ортаға тура мен жаңа айтқандай үлкен жер керек жоқ. Мысалы, асық ойнау үшін үлкен құрық сызуымыз керек. Одан кейін жаңағы оны 3 метрден 6 метрден ату керек. Ал бұл жерде ондай жоқ. Дөңгелек үстел міне, 4 қазаны бар. Шертіп отырып, түсіріп,
Мысалы қазір қалада бір балаларын ойнаған көріп қалдым мысалы біздің кезімізде алшы түсті деп жататын. Иә, алшы, омпы деп барлығын есептеп жататын. Енді хана деп жатады бай қарай. Шетіме түсе. Бірақ енді қазір енді тұрып-тұрып жатып-тұрып сол жағымен тұр, оң жағымен тұр деген сөздер болып кетті. Иә, вот соны біз ескере отырып сұрақ қойдым. Иә, ұмытып бара жатқан мына мен айтып отырмын рухани жаңғыру кезінде ұмытылған ойындарды жаңғыру болды да, сол себепте мысалы жасын айтқандай атудың өзін мысалы көп адам атпайды, ұрады. Ату деген сөздің өзі де бұл асықты атуымыз керек біз. Асық шертудегі өзінің қандай ережелері бар? Ал енді асық шерту дегеніміз мен сіздерге айтып отырмын, мынау шертеміз. Бұл атпаймыз. Бұл жерде мына шерту мысалы асық тұрады, соны жан бит шертеміз. Көрдіңіз бе? Қандай да бір ережелер бар ма ойын? Ереже мына уже кітабын шығарып жатыр, Құда қаласа ереже бәрі толығымен шығады. Ал енді осыны тұрып көрермендерге көрсете кетейікші, жалпы. Таңғы эфир бағдарламасының төрінде көрсетейік. Бұлай енді болашақты еске алып, дәл осы сызықты пайдалана отыра. Аға екеуміз енді қараңыз, мына сақа, мынау мен сіздерге сақаны түсіндіре кетейін. Сақа деген асықтан сәл үлкендеу болу керек. И оңқай солақай деген болады. Мысалы оңқайы мына былай ұстаған кезде мұрты менің үлкен саусағыма қарау керек, сонда бұл оңқай болып саналады. Егер мұрты кері қарап тұрса, яғни солақай. Ал бұл неліктен десеңіздер, бұл өйткені бала, адам баласы өздерін білесің, оңқай, солақай болып келеміз біз. Сол себеппен мен мысалы оңқай болсам, оңқай нені аламын. Енді қараңыздар, бұл шерту деген, бір ату деген мысалы 1 метрден ату, 2 метрден атуға болады, атамыз былай. Ал енді шерту дегеніміз, келіп мына жанды мысалы бұл құрық болады. Ол енді бұрынғы ойында да бар, қазіргі ойында. Бірақ енді нақты мынау үстел үстінде ешқайда бармай отырып ойнай беруге болады. Мына шерту дегеніміз міне. Шертеміз. Бұл шерту. Енді асықтың тағы да түрлері бар. Мысалы мынау қазір біз айтамыз ғой, бұрын қазақ мен тарихын зерттегенде бұл жерде қыздар асық ойнамаған екен. Бірақ үйішілік деген болған, далалық ойындар, үйішілік деген. Соның ішінде қанталапай ойындары бар. Одан кейін бес асық деген ойындар бар. Мысалы бес асық ойыны. Бұны міне тастайсыз, біреуін алып міне жоғары қарай, и үстіп келесісін сөйтіп тос. Бұны бес асық деп аталады. Енді бұл біздің кеңестік кезінде бұл ойын кішкене тасқа ауысты десек болады. Бес тас деген ойын шықты. Қазір енді біз қайтадан егемендік алғаннан кейін бұл шекемтас деген ойынға ауысты. Негізі атауы шекемтас еді. Жоқ, бұрынғы атауы бес асық болған. Басында. Одан кейін бес тасқа ауысты да, қазір бес шекемтас. Бұл тастар негізі арнайы өзінде осы ойынға арналған тастар шығар негізі? Иә, мына ойынға арналған ғой. Бірақ енді оны таңдап алуымызға болады, аға. Яғни бес бармақтың қолымен. Бес, аға, бес саусақ. Одан кейін енді бұрынғы енді қай сатауды дұрыс етті ғой? Бес тас дұрыс па, шекем? Бес асық дұрыс. Өйткені енді тас мынан бес тас деп ойнай беруге болады. Бірақ ережелері бір. Өйткені басы бірліктен басталады да, нәбимен аяқталады. Бұл жерде 11 12 түрі бар, жаңағы бірлік, екілік, үштік деп жаңа ойнап. Өйткені оны таспен ойнау болады. А енді зерттеу бойынша мен енді асықты кішкене зерттедім, сонда бірінші асықтан басталған екен. Кейін енді тасқа ауысып, енді қазір бұл енді жаңа мысалы қазіргі заман ғой, мысалы асықтың өзін қазір біз қолдан жасап жатырмыз. Ал енді табиғи асықтар, енді мен кішкене қысқаша садақ туралы айта кетейін. Біз енді ұлттық ойын болғаннан кейін мынау көп ойынды алдық, мысалы ләңгіні алып жатырық, тоғыз құмалағымызды алып жатырық, басқа да мысалы ат үстіндегі ойындар енді кішкене мынау сабаққа сәл қолайсыздау болғаннан кейін бізде база болу керек үлкен. Бірақ енді оны да біз жаңағыдай қолдан макеттер жасап кішкене келтіріп жатырық. Соның ішінде ең мынау садақ ату ойыны бұл өте қиын, өйткені бұны қару деп те есептейді. А бірақ енді бұл қазір мен ойлаймын, біз қайтадан бұны спортқа, бұл ойыннан да от шығып кетуі мүмкін дейсіз ғой, байқамасаңыз. Байқамаса бұл ойын өте қиын, өйткені біз наурыз кезінде алып біраз атып сонда да көрсеткенбіз. Бірақ қазір енді Құдай қаласа бұнда федерациялар ашылып жатыр, ойын жақсы деп жатыр. Мен мынау мен өз қолымнан жасаған нәрсем, өзім мынаны істеп сыртына мата мына тіккен бәрі өз қолымнан. Одан кейін садақты да мынау өздеріңіз білесіздер, кәдімгі пластмасса бір біріне жалғап, и мынандай қазір енді қазақи болғаннан кейін шашақ болу, и балаларға көбіне енді бұл қару емес, бұл балаларға жаңағы мектеп балаларына болсын, болмасын біздің студенттерге ыңғайлы. Енді негізі садақ ату да ойыншық емес, мына иық былай
түзу болу керек. Бұлай тіке атылмай. И бұның несін сен айтып бер аға. Бұл садақ атудың екі түрі болады. Ұстап созған кезде қараңыздар екі түрі біреу азиялық деп және еуропа атудан ұстайтынбыз. Қараңыздар ұстаған кезде қол ұстаған кезде оң жағына қойып, мынаны тапқан кезде. Енді ақшасын жақсы ұстасаңыз. Әшейін көрсетейін. Мынаны тапқан кезде қараңыздар мынау тұр ғой қол. Тартыңызда бармақты тапқан. Бұл енді әшейін тұрады мынау. Тока қолдан ұстамайды, баш бізде ұстайды ғой. Ұстамайды, қолмен тапқан кезде мына еуропалық дейді. Әшейін бармақпен тартып тұрады мынаны. Көрдіңіз ғой. Ал азиялықтар бұны іш жағынан қояды. Іш жағынан қойған кезде мысананы жүн мына жерде қарап алса деп қолмен ұстайды. Мынаны қысып ұстайды. Қысып ұстап тартады. Бұл азиялық деп айтады. Көрдіңіздер ма соның? Бұның ұстағанының өзіне де өзінің ыңғайлығы істеген. Біздің ата бабамыздар. Негізі осыны бір рет белгілі режиссер жоқ. Болат Атабай 20 жылдық ағаламыз айтады. Осы кезінде балаларымыз жалпы Қабанбай, Бөгенбайлардың садақ ататынын білмеген тек қана оны ханзада жұмыңтан байқады деп. Енді осындай үгіт насихат жұмыстарының аз болғандықтарының себебі шығар деп ойлаймыз. Мысалы енді баяғыда бұрында хандар ойнайтын біздің ұлттық ойынымыз бар екен, ақсүйектен. Қазір мүлдем енді ол ұмыт қалды деп айтсақ та болатын шығар енді. Бірақ енді қарап отырсақ, әлемде ең озық мемлекеттің бірі Еуропада, енді Британия, Франция әлі күнге дейін жалпы ғасыр осыдан 25 мың жыл бұрынғы ойындарын әлі күнге дейін ұмытпай әлі ойнап жүр. Мысалы енді ол да бір ұлттық идеологияға бір өз серпінін тигізеді деген секілді. Бірақ енді бізде өкінішке орай осындай сәттер оны өте орынды айтып отырсыз. Біздің дәстүрімізді ұмытпауымыз керек. Біз оны біздің жас өзіміздің өсіп ұрпақтарымызды көрсетіп отыруымыз керек. Біз өзіміздің ұлттық ойынымызды негізі ұмытпауымыз керекпіз. Жалпы енді ұлттық ойынға келетін болсақ, біздің зерттеуіміз бойынша 200-ден аса біз білетін ойындар бар екен. Ал енді жалпылама алатын болсақ, 1000-нан аса ойын бар деп айтады. Өйткені бізде жаңағы облыста көп, республика бойынша 1000-нан аса ойын бар шығар. Өйткені мына бір шекем тастың өзі көрдіңіздер, үш түрде айтылып отыр. Сол сияқты біз асықтың өзінде 41 ойын бар екен, асықтың өзінде. Мысалы жаңағы омпысы бар, оңқай, солақай, одан кейін жаңағы бөлінетін үш табан, алты табан, бес табан деген. Сол сияқты енді басқа да ойындарымыз бар. И мына садаққа да келетін болсақ, мысалы қарасаңыздар, біз тирге барған кезде қалай атамыз. Өйткені мынандай ортада сызық болады, соны тура отасын. Ал енді тура садақта да көрдіңіз бе, мына оң жағына салып, сол жағына салып атқан кезде бұрынғы біздің мергендеріміз жамбы ату деген болған. Жамбы дегеніңіз кәдімгі бұрынғы тиін. Мысалы оны лақтырып жіберіп, оны садақпен ату деген ойыншық емес. Одан кейін ол үлкен жамбы ілініп тұрады да, ол қозғалып тұрады. Оны да ату. Енді қазір садақтың біздің Қазақстанда екі түрі өтіп жатыр. Теледидардан көрсетіп жатыр ғой. Садақ ату мысалы. И екінші жамбы ату. Ал енді жамбы негізінен үлкен ат үстінде де үлкен жарыс ол. Жамбы аттың үстінде келе жатып жамбыны ату. Ал енді жерде тұрып садақпен тіке ату. Бұл енді 8 метрден басталады дағы 70-80 метрге дейін барады. Енді былай зерттеу бойынша мен ойлаймын где-то 1000-ға дейін, 1000 шақырымға жаңағы метрге дейін атқан кісілер болған. Қоғамда жас өскіннің қызығушылығы қаншалықты? Қызығушылығы енді біз бұл садақтан былтыр как раз тура сентябрь кезінде өткіздік. Жоқ, ноябрьде біз жарыс өткізгенбіз. Сол кезде мынау қызығушылық оянды. Өйткені енді садақтан көбіміз қорқамыз ғой. А бірақ мынандай жағдай кішкене өзгертіп, мынаны суық қару емес, әдемі қаруға келтірсек, оған уже қызығушылық басталады. Одан кейін енді оқтың да әртүрлі болады. Бұны жебе деп аталады ғой, бұның ұшын жағдай қорғасын болмаса да әртүрлі ғып енді қазір өзгертуге болады ғой. Бірақ енді ату мергендікке жақсы. Енді мына асық туралы айтатын болсақ та, бұл ең бірінші мергендік. Бұрын асықпен жаңағы қоржынға салып қойып шауып келе жатып, асықпен жаңағы келе жатқан жауларын асықпен де құлатқан кездер болған екен. Енді біз тас ретінде пайдаланған ғой. Ау, иә, тас ретінде пайдаланған. Енді біз мына кітаптарға келетін болсақ, біз енді Шерхан Мұртаза атындағы институттан келгеннен кейін бізде өте үлкен база деп аталады ғой, білесіздер ғой. И кітап қорымыз өте баймыз. Ол жерде өзіміздің шығарып жатқан жаңағы профессор оқытушыларымыздың кітаптары, одан кейін жаңағы шетел кітаптары, одан кейін бұрынғы кеңес одағы кітаптар, кітапқа баймыз деп мақтануымызға болады. Одан кейін біз институтпен өте мақтана аламыз. Өйткені өздеріңіз білесіздер, елбасының өзі келіп Шерхан Мұртазаның ескерткішін ашып, жаңағы студенттер үйінде болып,
Onun özü bizge ülken mertebe. Biz maktan alamız. Rahmet ende bugün konak bolganlarınıza endi vaqt atığız. Келип жаткан конактардын убакыты саны өтө көп. Сондуктан да силерге де келип, конак болгондоруңузга алгысымды жеткиземиз. Тек гана жумуштарыңызга сәттүлүк, ар дайым отбасыларыңызга берекелүү мерекеде өмүр кечүрүңүз. Рахмат. Шаармашылык табыс тилеп отуруп, ашар жаңалыктарыңыз көп болсун, я? Я, бизде энди келеси осындай кезекте керемет сұхбаттан кийин Куандык Рахымдын бир әсеме әнне кезек берсек. Экран алдынан алыстамаңыздар. Куандык Рахымдын көңүлгө толо, махабатка толо осындай керемет әсемден кийин бизде бағдарламаны ары карай жалғастырабыз. Ал энди студиябызга келген кезекте мейманыбыз бар экен. Эмнеше таныстырып өтсөм, Усманжан баба мешитинин имамы Ораз Кажы Баймаханов Ораз Тажибекулу бүгүнкү биздин таңгы эфир Рован бағдарламасына кош келиңиз. Рахмет. Таң көңүлүңүз алай энди. Аллага шүгүр, аллага шүгүр. Байга шүгүр. Энди бүгүн такырып түс, тылсым, кубус деп алып отур. Энди билесиз, ислам дининде түш жайлы өтө көп айтылды. Бири жакшы жагынан айтылды, бирок бири жаман жагынан айтылды. Энди буну кай жагына балаган дурус? Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Робби яссир ва ла туассир. Робби тамим бил хайр. Робби ишрахли садри ва яссирли амри вахлул уқдатан мин лисани яфкаху каули. Садакаллахул азим. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alameen, wal aqibatu lil muttaqeen, wa salatu wa salamu ala rasulihi muhammadin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hurmette, Jambul oblusunun jurtçuluğu, barşağınızga assalamu alaikum deyip salim beremiz, qasiyette, na yerije bayimizda Allah kuttu birikeldi aylardan qılsın, bugünkü mınav, кыши жума дейбиз, пейшембі күнімізді де Алла бүгінгі таңымызды бүгінгі таңды аттырып осы күнге жеткізген Аллаға мақтаулар, хамду саналар болсын. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламға салават шарифтер болсын. Әлбетте бұл түс деген нәрсе біздің қазақ халқында өте мән берілетін бір нәрселердің бірі ғой енді. Көп нәрсе, көп жағдайда біз түске қарап жатамыз. Енді шариғатымызда да бұл түс деген нәрсені жоққа шығармайды. Бұл Жүніс алейхиссалам, Жүніс пайғамбардың өте түсті қатты жорғандығынан келіп шығады. Өйткені біздің өзіміздің қазақта да айтады, түсті жортқанда сол бір Жүніс алейхиссаламның бір жортқандай бір жақсы болса екен дейді. Жалпы шариғатымызда түсті үшке бөліп қарайды. Соның біріншісі, яғни рахмани түс дейді, екіншісі бір шайтани түс дейді, және үшіншісі пайғамбарымыздың осы хадисіне келгенде адам кейде бір ойлаған нәрсең, я болмаса бір ойлап жүрген нәрсең кей жағдайда адамның осы түсіне кіріп жатады. Осында бір үш бөлікке бөліп қарайды түсті. Енді түсті біз қалай деп түсінеміз. Жалпы түсті өзін жаңа рахмани түс дегеніміз ол бір жақсы, бізге енді кейде оны қазақ халқы бір аян менде байланыстырып атады, осындай маған бір жақсы бір түс көрдім, я болмаса бір жақсы бір аян көрдім деп жатады. Сосын көбінесе мынау таңға жуық көретін түс, таңертеңгі азанда оянардың алдында түс көрген түсті бір адам бір соны бір жақсы негізге, бір жақсы түстерге балап жатады. Осы таң азанда көріп едім, осы таң сәріде көріп едім, осындай бір жақсы түс көрдім деп соны бір айтып жатады. Кей кезде бір шайтанның уасуасасынан азғыруынан да бір жаманда түстер болып қалуы мүмкін. Және жаңа үшінші айтқанымызда адам қатты бір нәрсені уайымдап, қатты бір нәрсені ойлап, я болмаса күндізгі тіршілігіндегі бір қатты ойланған нәрселердің кезінде де кейде адамға осы бір түсіне сол нәрселер кіріп жатады. Түсімізде көрген оқиға мен алдағы күндерімізді болжай аламыз ба? Бұл туралы дін не дейді? Жалпы біз алдағы нәрсені бір Алладан басқа ешкім білмейді. Ол енді бір пайғамбарлар, сондай бір ғұлама, әулиелер мысалға оларға сондай бір жаңағы пайғамбарлардың өзі түстің өзі ол пайғамбарларға бір уахи ретінде келген. Уахи дейтін себебіміз мына пайғамбарларға періштелер жаңа Жабраил алейхиссалам періште арнайы келіп
vahiy tüsürgen ko, misal bizdin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'a Kur'an'dı tüsürgen. Sol Kur'an'dı Allah Ta'ala sol Cebrail perişte arkalı tüsürgen. Sol siyahtı kibir paygambarlarga sonday bir kide Kur'an'nın bir Allah'ın vahiyleri tüs arkalı da kelgen. Sondan biz endi ol narsa o paygambarlarga biz hiç nese diye almayız. Bırak bir jañağıday bir eskertu siyaht narsalar boluu mümkün. Ayan deyip atamız o jañağıday. Bırak aldağı narsalar eğer de ol bir sonday bir Allah Tağalanın özünen jañday bir rahmani bir tüs bolup Allah Tağala tarafından bolup bir eskertu bolup atsa ol endi mümkün. Bırak biz özümüz aldağı narseni boljay almaymız. Ol gaypti tek Allah bilüşü qoy. Allah gana bilet. Biz sonduktan ol gaypti aldağı narseni biz bile almaymız onu. Ol Allah Tağala özü bir bildirtetin adamdarı bolmasa. Yani, kezgel Allah'dan başka eşkim bilmeydi gaypti. Jaqsı söz jarım ırız dep Qazaqta bekir aytpaqşı. Sol jaqsılıqqa bağalap jatamız qoy. Alında кибир түстөр бо деди. Багана да айтып жатырбыз, бир оянууга бир ашык түстөр болду, бир коркунучтуулугу сончалык. Ондай түстөрдү кибирлер секем алып бир айдай боло өз-өзүнө келе алмай жүргөн түс. Мисалы, келе алмай жүргөн адамдар да бар. Мисалы, ондай түстөр келген кезде кандай ишара жасау керек негизинде? Жалпы түстү адам катты көңүлүнө ала бермеу керек. Түстү адам көңүлүнө алмау керек. Және де түсті де кез келген адамға айта беруге болмайды негізінде. Түсті сол үшін өзіміздің кейде мүмкін енді оны жастар қазіргі таңда білмеуі мүмкін. Өйткені біздің қазақи жаңағы тылсым күшінде де айтады, түсті жақсы адамға жорту керек. Түс деген бір сынап сияқты. Сондықтан бұрынғы ғұлама әулелердің айтқан сөзі бар ғой, адамның ойы ол сөзге ұласады, сөз ол сіздің бір өміріңізге сол ұласып кетуі мүмкін. Яғни, былайша айтқанда, адам жақсы ойлау керек. Жақсы ойласаңыз, сізден жақсы сөз шығады. Ал адам жақсы сөз сөйлегеннен кейін, сол жақсы сөзіңіз сіздің мына өмірде де бір соның материалдық бір жақсы көрінісін табады. Егер біз ойымыз жаман болса, ойымыздан жаман ой шығады. Ол иә, жаман сөз, иә, ол жаман сөзді біз айта беретін болсақ, ол жаман сөз күнделікті біздің сол материализоваться етіліп сол кәдімгідей бір іске амалға айналып кетуі мүмкін. Сондықтан да бұрынғы кісілердің сөздері бар, жаңағы қатты ғұлама әулелердің алдына барған кезде жаңағы айтып жатады, жаңағы ғалымның алдында тіліңді тый, әулиенің алдында діліңді тый дейді. Діліңді тый деген сөз жүректегі нәрсе ғой. Сондай ғолама әулелер сол біздің жүректе не ойлап тұрмыз соға дейін біліп отыратын сондай кісілер болған. Сондықтан да біз ол тілге, мына ойға өте біз еге болуымыз керек, оны сараптап отыруымыз керек, жақсы сөз жарым ырыс дейді, біз әрдайым жақсы ойлап жақсы сөйлеуіміз керек. Қазіргі таңда біз ойлаймыз, кейбір адамдар осы үйткені бұрынғы біздің ата-бабаларымызда біреуге қиянат жасау, біреуге арамдық жасау, біреу туралы арамдық ойлау, тіпті анау адам өтірік айтып атса, ол адам өтірік айтып атыр деген түсінік болмаған. Неге? Өйткені оны істемеген адам ол нәрсені ойламайды. Мысалға, бір адам өтірік айтпайтын болса, ана екінші адам өтірік айтып тұр деп ойламайды. Бір адам біреуге зұлымдық жасамайтын болса, анау адам зұлымдық жасайды деп ойламайды. Ал өзі зұлымдық жасап жүрген адам, өзі өтірік айтып жүрген, біреуге қиянат жасап жүрген адам айналасындағы адамдарды тура сондай деп ойлап тұрады. Өйткені ол нәрсені өзі жасап жүр ғой. А жақсылық, үнемі жақсы ойда, жақсы пікірде, жақсы ниетте, жақсы пейілде жүрген адам, анау адамдар оған зиян жасап атса да, ол адам зиян жасап атыр деп ойламайды. Біздің ата-бабаларымыздың сондай бұрынғы ілгергі адамдардың сондай жүрегі ақ болған ғой, таза болған. Және біздің қазақта айтады, аққа Құдай жақ дейді. Бәрібір ақ нәрсе, шындық нәрсе, ол жақсы нәрсе бәрібір жеңіп шығады. Ол қара нәрсе, сіз қанша біреуге зиян жасаймын, біреуге бір қиянат жасаймын, біреуге бір жамандық жасаймын дегеніңізбен, бір күні болмаса, бір күні сол адамның өзіне қайтып келеді. Сондықтан түсті де жақсы адамға жаңа осы түстен кеп шығып кетіп жатыр ғой енді барлығы. Сондықтан түсті жақсы адамға жорту керек, жақсы ойлау керек. Ана бір ілгергі уақыттарда бір ауылда өте керемет жаңа түс жорығыш кісі болған екен, қария кісі. Сонымен жаңағы бір әйел кісі өзі жаңағыдай екі қабат жүкті
сол бир түс көрөт, сүйтөт да, энди ол кезде сондай казактын көңүлү ак ниетти кой, жаңа карияга келет, үйүнө түсүн жоротайын деп. Сүйтсе жаңа кария бир жерге чыгып кеткен болот да, кызы үйүндө экен. Сол мен жаңагы айел ойунда эч нерсеси жок, энди бул айтор жакшы адам кой, түсүмдү жакшы жорийди кой деп, жаңа көргөн түсүн бужутпай айтат кой. Яны айтканда не дейт? Мен осындай түсүмдө бир нерсени көрдүм, менин эки омураумду эки каскыр талап атыр экен дейт. Sonda жаңагы кызы ол кайдан билсин жас кыз жаңагы карыянын ой сен энди бир эки каскыр сени талайды экен сен энди каскырга таланат экенсин деп солай жорып кетет. Сонун ана айел не истерин билмей чыгып кетет, артынча жаңа акеси келет, карыя. Сонун кыз айтат осындай бир айел киси келди, эки жаңагыдай жаңадай түс көргөн экен, эки омурауын эки каскыр талап жатыр деди. Түс көрдү. Ой бол сен эки каскыр талайды экен деп мен айта салдым дейт. Аят деген ай бекер айткан экенсин кызым. Ол егиз табайын деп турган келинчеге дой, айел эди кой. Эки омурауынан эки егиз баласы сүтүн баягыдай омурауынан эмеди деп неге айтпадың сен? Солай жормадың ба түстү дейт. Көрдүңүз ба? Сал гана өзгөрүш. Шындыгында да кийин аул адамдар эстейт жаңагы айел кисини, анда ол кезде казыркыдай көлүк жок, башка жок. Сондай бир айдылада жаңагыдай эки каскырды талап жегендиги эстилет. Демек мен осындай түсті, демек жори алатын жақсы адамдарға жорта білу керек. Одан кейін енді жаман түс көріп қалған жағдайда не істеуіміз керек? Ол түсті біз ешкімге айта алмасақ, өзіміз қалай? Ондай кезде, яғни адам түнде оянып кетсе, түнде болмаса таңертең оянғасын, таңертең, яғни сол иығына сүп-сүп деп 3 мәрте түкіріп, аузу биллахи минаш шайтан раджим, бисмиллахи рахман рахим деп, яғни Алладан, я Алла тағала, осы менің көрген жаман түсімді Алла жамандығынан сақта, жақсылығыңа жорт деп, бір жақсы ниетпенен сөйтіп тұрып кету керек. Ал түнде көріп оянып кеткен жағдайда, яғни сол иығымен жатса оң иығына, оң иығымен жатса сол иығына ауысып жату керек болады. Кейгезен мүлдем тоқтамай жатса, басқа жерге жату керек деп. Ондай да бар. Сондықтан әртүрлі түстер. Одан кейін қазіргі уақытта енді ол қазіргі заманның бір несі дейміз ба, шыны керек мына кішкентай балдар әсіресе көп жағдайда мына телефон көреді ғой. Ол да негізінен зиян. Енді оны көрме деп тағы айта алмаймыз. Ол жылайды. Мысалы 2-ші, 3-ші класс оқитын балдар, оны мектепте мұғалімдер де айтып жатыр, жалпы айтылып жатыр, бірақ десе де көп ата-аналар енді ол балдар біреудің еркесі, әртүрлі балдар бар ғой енді үйде. Олар да көп телефон көргенде кей кезде қайта-қайта шошып оянатын жағдайлар кездесіп жатады. Ол енді мен ойлаймын, ол бір ешқандай бір нәрседен емес, сол жақ телефонды. Физикалық тұрғыда түсі. Иә, өйткені ана милары демалмайды, шыны керек, оны білмеймін. Енді ол біз қазіргі бір заманның індеті дейміз ба, қалай десек болады, енді өте қиын жағдай. Ол енді барлық ата-аналардың енді ол үйіндегі бар нәрсе деп ойлаймын. Кішкентай балалар, тіпті үлкендер өзіміз қазір бір телефонды ашсақ, ол бітпейді, жа TikTok-ты көреміз. Болмаса Инстаграмды көреміз, енді ол телефонның да пайдасы бар жерлер көп, өйткені уағыз насихаттар салынып жатыр, халық өйткені қазір сол әлеуметтік желіде отырады, сондықтан пайдалы ақпараттарды имамдарымыз да беріп жатады, оның барлығы енді керек, бірақ мына сол кішкентай балдарға сондай кезде, одан да бір қорқатын нәрсе емес, егер кішкентай балдар ол бір түс көргеннен емес, жа түс көргенде сол жаңағы анау адам көрген нәрсе, естіген нәрсе адамның мына миына жатталып қалады екен ғой негізінде. Біз ойлаймыз мынау айналамыздағы орта еш нәрсе бізге әсер етпеуі мүмкін, кейде біз ойлаймыз ой өз өзіме мен мықтымын ғой деп. Жоқ, ондай емес. Адамға барлық нәрсе әсер етеді. Естіген нәрсемізде, көрген нәрсемізде әсер етеді. Оны тек қана сол баяғы Алланың зікірін көбірек айтып, сонымен ғана біз ол нәрсені өшіре аламыз. Баяғы миымыздағы әртүрлі керек емес зиянды нәрселерді тек қана сол Алланың зікірімен, яғни Алланың зікірі деген сөз Алланы еске алу ғой. Яғни көбірек Алланы еске алу арқылы жаңағы жинаған мусорымызды енді қайтадан тазалау керек қой. Ол енді немен тазаланады? Ол тек қана Алланың зікіріменен. Алланың зікіріне көп нәрселер жатады. Құран оқу, ол да Алланың зікірі. Жаңағы субханалла, альхамдулилля, аллаху акбар деп тәсбих айту, олардың барлығы Алланың зікіріне жатады. Демек сондай нәрселермен біз өз өзімізді тазалауымыз керек. Одан кейін жалпы енді осы бағдарламанта байланыстырып отырып мына қазіргі таңда ол да енді кейде адамдар түспен байланыстырып жатады. Мына сиқыр, дұға деген нәрсе біздің қазақта дұға дейді, шариғат тілінде оны сиқыр дейді, чорный магия дейді.
осындай нәрселерде қазір халықтың арасында өте көп. Алла содан бізді сақтасын. Ондай сиқырды жасатқан адамда, жасаған адамда ол түбі бәрібір оңбайды, ол жақсылыққа әкелмейді. Адамдарда кәр көре алмаушылық, қызғанушылық деген нәрсе өте басым. Сондықтан бір болар болмас нәрсе үшін сондай зияндық жасап жатады. Осы орайда жантүршігерлік түстерден кейін адамдар әдетте бір бастырылып қалып жатады. Сондай жағдайда не істеуге болады? Бастырылған жағдайда сол адам баласы кешке жатар кезде ләжі барынша сол білетін сүрелерді оқып жату керек. Мына Фатиха, Аятул Курси, Ихлас, Фалах, Нас деген сүрелерді, тіпті ол сүрелерді білмеген жағдайда қазір мынау интернетте бар ғой, арнайы оқылатын. Соларды кішкене қойып, соларды тыңдап, сүйтіп барып жатқан болады. Ең болмағанда Ла иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах деп білген калималарын айтып жату керек. Бұрынғы уақытта өзіміз солай өстік, апаларымыз жатар кезде міндетті түрде біздің өз басымызға сол калиманы айтқызатын. Яғни Ла иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах, Ашхаду ан ла иляха илляллах, Ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух деп. Ең болмағанда Құран білмейтін кісілер осы калималарды айтып жату керек. Білетін Субханалла, Алхамдулилла, Аллаху акбар деген сияқты зікірлерін айтып, ең болмаса Бисмилланың өзі бір дұға, Құран ғой, соны болса да айтып жату керек. Жалпы түсті ешқандай көңілге алмау керек, жамандыққа жормау керек, жақсылыққа жору керек. Кейбір түстерді тіпті ешқандай қатты көңілге ала беруге болмайды. Көңіл деген нәрсе адамда көп нәрсеге не қылады ғой. Сондықтан қандай жағдай болмасын, жақсы түс болса оны қуанып жақсылыққа жору керек, жаман түс көргенде оны көңілге алмай, тіпті қатты көңілге алатындай қатты жаман түстер болатын болса, бір садақа беріп жіберсе де болады. Алла мені бәле жалаңнан сақта, қауіп қатерінен сақта, өйткені садақа, ас-садақату раддул бала дейді, садақа бәлені қайтарады дейді. Сондықтан сондай бір әйтеуір көңіліне алған жағдайда сондай бір жақсы іс-әрекеттер жасап қою керек. Демек, Алламен байланыста болу керек. Иә. Өйткені адамның рух, жан енді сол бәрі бір бөлек нәрселер ғой. Ал енді бүгін келіп сұхбат бергеніңізге жалпы діни көзқараста осы түске қалай қарайтынын барлығын айтып бердіңіз. Енді сізге алғысымыз шексіз. Тек қана жамағатыңыз көбейе берсін. Амин. Тек қана отбасыңызға амандық, деніңізге саулық тілейміз. Дәл осы тақырып аясында танымдық ақпаратпен сүмбелі сұхбат болған сияқты алғысымды білдіре отырып, қош келіпсіз бүгінгі таңғы эфир ауа бағдарламасына. Енді бізде бағдарламаны әрі қарай жалғастыра отыра, енді керемет біздің әріптестеріміз дайындаған сюжеттеріміз бар екен, соған бір зер салсақ. Ендеше соған кезек беріп, теледидар алдынан алыстамаңыздар. Мархабат Серікқызы мен Ербол Оспановтың отасқанына 24 жыл. Ерлі-зайыптылар 5 бала тәрбиелеп отыр. Жары Мархабат Ақмола облысында 10 жылдай тәрбиеші болып жұмыс істейді. Ал күйеуі теміржол саласында қызмет атқарады. Оспановтар әулеті кәсіби отбасы жобасының алғашқы үміткерлері. Осы нені шешім қабылдамас бұрын әрине отбасыммен ақылдастым. Отбасым әрине қарсы емес, олар қуанады, қолдайды. Мен бастысы отбасының несі қолдау. Егер мен жалғыз өзім етпірсім, әрине бұндай іске бармас едім. Қазіргі уақытта біз осы фосты жаңағы кәсіби отбасының курсын оқып отырық. Уже бір ай уақытта біз бітіреміз, қазір үшінші аптасын оқып отырық. Бала асырап алатын отбасыларға қойылатын талаптар бар. Алдымен ата-ана арнайы дайындықтан өтуі қажет. Асырап алушының жас мөлшері 30-53 жасқа дейін болуы керек. Тәрбиешіге қызметі үшін 70 айлық есептік көрсеткіш, яғни 241.500 теңге ақы тағайындалған. Баланы асырап бағуға 10 айлық есептік көрсеткіш 34.500 теңге жәрдемақы төленеді. Және бір жанұядағы бала саны 4-тен аспауға тиіс. Курс ол жаңағы балаларды психологиялық ата-аналарды психологиялық жағынан дайындау. Тек қана психологиялық жағынан емес, мына құқықтық бағытта да оларға оқытып, білім беріп дайындайды. Үш айлық курстар болады. Мына тегін болады ол. Негізгі мақсаты жаңағы баланы бірден балалар үйіне немесе жаңағы балаларды қолдау орталықтарына жеткізбей, отбасыда, яғни отбасылық қарым-қатынаста болу мақсатында осындай кәсіби отбасыларға берілетін болады. Заңда баланы отбасыға орналастырудың бірнеше түрі қамтылған. Ол қамқоршы, қорғаншы және патронаттық жолдармен іске асады. Аталған тағайындаулар сот шешімі арқылы жүзеге асырылады. Ал кәсіби отбасы институты жоғарыда аталған санатқа жатпайды. Өйткені бұл жобаның басты мақсаты жетімдер үйін азайту дейді мамандар.
Детдомда вообще жабы керек кылып жатасыңдар. Детдомда мен сенім ғой, малюткада, да. Сосын жата, жылап солай. Мен қасымда қызда мен жұмысты білесің. Ол да асырап алды, ештеңесі жоқ. 1.5 жасына алды, тез бала 2-ден кетті. Әрбір бала енді жетімсіреп өскеннен гөрі біреудің бауырынан істеген жақсы ғой ол. Мен өзім қолдаймын. Өз отбасынан айырылғаннан кейін балада ода ішкі жан дүниесінде травма дейміз ғой. Үлкен травма болады. Ол травмасы ешқайда кетпейді. Ол психологтармен жұмыс жасағанның өзінде де қаншама жыл ол терапиядан өткеннен кейін барып болашақта мүмкін біздің неге қоғамға еніп кетуі мүмкін жақсы бол. Елімізде жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар саны 22 мың. Оның 18 мыңнан астамы асырап алынған. Ал 3700 бала білім, медицина салаларындағы және әлеуметтік ұйымдар мекемелерінде тәрбиеленуде. Сондай-ақ, азаматтар тарапынан бұл бастамаға қатысты сұрақтар туындап жатыр. Олар жоба табыс көзіне айналып кетпей ме деп алаңдайды. Халықта да әртүрлі ойлар болуы мүмкін. Біреу ақша үшін алып жатыр дейді, ертең ол қалай болады екен деп бізге де сұрақтар қояды. Сондай біз олармен тығыз қарым-қатынаста боламыз. Ол отбасымен де біздің өзіміздің сүйемелдеуіміз болады. Әлеуметтік қызметкеріміз, біздің психологтар ол отбасымен жұмыс жасайды. Хостерлық отбасы, яғни бүлдіршінді уақытша асырап алушылар институты Ұлыбритания, АҚШ, Грузия және Батыс Европада оң нәтижесін беріп жатыр. Елімізде аталмыш жоба биылдан бастап жүзеге асады. Жақында депутаттар бұл мәселеге қатысты бірқатар өзгеріс жасаған. Болашақта кәсіби отбасы институты ата заңға енгізілмек. Я, дәл осындай сюжеттен кейін біздің нағыз асыл әжелеріміз де бүгін студияға келіп қалған екен. Айман, Гүлнәр, Майра, Шамкүл апаларымыз. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңілдеріңіз қалай? Жақсы. Енді түс десе белгілі, атам қазақтан ол апалар еске түседі. Түнде ұйықтар алдында түсімді оңға деген сөзбен бастайды. Таң сәрде кім қандай түс көрді, соның барлығын жауап беріп отырады. Негізі өздеріңіз жалпы түс шоуру қасиеттеріңіз, мысалы енді қазақтың апаларының барлығы енді түс шоуритын болса, үйде ең бірінші атасына емес, басқа емес, осы апасына барады болады. Енді сіздердің ондай қарым қабілеттеріңіз қалай? Түс шоуру өзі негізінде Алланың өзі аян береді маған. Бірдеме болатын болса бір алдын ала маған белгі береді. Содан кейін соны өзім ойлап жүремін, не болар екен деп. Сіз сонымен сөйлесеңіз, даусыңыз есту керек болғанша көрініңіз. Түс шоуру туралы айтылып жатыр ғой енді. Мына түс шоуру негізі Алланың өзі аян береді адамға. Бірдеме болатын болса, бір тірлік бірдеме болатын болса, сол кезде маған Алланың өзі бір екі күн бұрын аян береді. Сол аяннан өзім кей кезде жақсы жағы да болады, жаман жағы да болады, сол кезде кішкене уайымдап қаламын. Не болар екен деген сияқты. Түс көріп балалар кеп сұрайды ғой, анандай түс көрдім, не болар екен деп. Мысалға ат егер түске кірсе, балаларының қызметі жоғарылайды, жақсы болады деген сияқты. Жаңағы нан, анам нелер азық түлік кіретін болса, олар жаңағы үйге келген нәсіп деп білеміз, солай жорыйымыз түсті. Түсті әр түрлі жоруға болады ғой, енді түс көргеніне байланысты. Түс деген бұрынғы. Енді Гүлнәрдің сөзін жалғастырып жіберейін. Түс қазақта айтады, түс көруден емес, жорудан деп те айтады да. Өйткені түсті жаңағы құрдасыңа жорытпа дейді. Бір ойнайтын нағашы жиен, ойнайтын адамдарға жорытпа дейді. Түсті анаңа жорыт дейді. Өйткені ана баласына болсын, ешкімге өзінің мейірімділік арқылы жаманды ойламайды деген мағынада ғой. Сондықтан түсті анасына жорытады екен. Түс көруден емес жорудан деп айту себебі, жақсылыққа жорысаң жақсы нәрсе болады. Жаңа Гүлнәр ханым айтып отыр ғой, мысалы атқа мінсе қызметі жоғарылайды деп. Сол сияқты, мысалы көлікке мініп жүрсе, оның мәртебесі жоғарылайды деген сияқты. Және де түсте мынандай бір жағдай бар. Түске нелер кірсе, жаңа қайтыс болған кісілер түске кірсе, қорқып атады кейбіреу. Олай емес екен. Қайта ол кісілер желеп жебеп, егер ол кісілер сен қолыңа бір зат
bir tamak berip ketse, ol senin nesibeninin joğarlaydı degen söz eken. Sol sıyaqta tüstü jaqsıga joru kerek dep oylayım men. Tüstü qayıp dep atadı qoy. Bul qayıp qayıp degende bolat endi biraq degen men de bul Allah'dan adamga bergen ayan dep tüşünü kerek. Bu ayanda Allah'ın ruhsatı menen periştiler azanga taman adamga tüs bolup kirize degen. Jaqsılık bolsa süyünçü retinde, jamanşılık kele jatsa bir kıyçılık kele jatsa eskertu retinde sonday Allah'dan ayan kele degen. Al endi başka vaqtlarda jaq qorqunçtu tüstör görsöngizler, naşar tüstör görsöngizler olar jaq şaytani tüstör dep atala degen. Onday kezde eş qanday qorqpaw kerek, ayanğa da jaqa jormaw da kerek. Onu jaqa bismillah bismillah dep oñ jağına şirit tükürip kibir alır o qorqunç tüs görsötüp başqa jambasın menen başqa jaq men awnap tüsip aga uyqtay beri kerek eken. Негизи өзүм түстө көп көрөм. Көбүндө жакшылыкка көп жоройм да. Негизи түс таңга жакын киреди го. Бул Алладан келген аян деп эсептеп көрөк. Өз басым сүйтүп эсептеймин. Бирде менде мындай түс болду. Күйөм кайтыс болгон кезде 40'ына дейин энди балдарга көрсөтпөйсүң, энди жылайсың го. Түнү мен издейсиң, жылайсың. Сол кезде маган мындай түс көрдү. Күйөмүн кол аягы байлаулу илинип тур экен деп коём чегеге. Бар бой мынаун калай десем ой мен балалар ойна билип кетти уйктап жатсам деп айтат да сону мен бир кисиге жортуп эм ошом күйөң кол аягы болсап 40 күндө уже о дүйнөлүк болду деген эсеп менен не кылды деп айтты да өзүм танты болдум ошо түскө ондай түстө көп ондай шли ондай кып көргөн эмес эдим соган танты болдум да аян бергенине алланын алланын мунусуна шүкүр бала чага аман денимиз сау отбасыбыз Осы жүргеніміздің өзі қуаныш деп есептеймін. Күнде таңертең Аллаға жалынып, намазымызды оқып, дұғамызды тілеп, балалардың өсіп өнгеніне тілек тілеп отырамыз. Бәріміз де осы тілегіміз. Енді кейбір жаман түстер көрсе, баяғыда мысалы Құнанбайдың өзі айтқан дейді, осы бәледің бәрі осы түсімен кетсін деп. Енді өмірде болмаған нәрсе бәлкім түсімде кеткен шығар деп деген секілді жақсы сөздерге де балап жататын болған. Ал енді өздеріңізге келейікші, жалпы өздеріңіз Байзақ аудандық ханылар алғасының мүшелері екенсіздер. Қателеспесем ансамбль. Аға жинер ансамблі. Байзақ ауданының аналар алқасының, ақсақалдар алқасының жанынан құрылған аналар алқасы бар. Әр ауылдың, мысалы Байзақ ауданында 18 ауыл болса, 18 ауылда 18 төрайым бар әр ауылда. Сол төрайымдардың ішінен жиналған Осы аға жинер ансамблінде 12 адамбыз. 12 адамның бүгін 4-үміз келіп отырмыз. Әрі осы Рауан бағанда бұрында да келгенбіз. Бұрында да осындай бағдарламамен әлде келе береміз, шақырсаңдар. Соны аға жи ансамблі осы арамыздан құрып, бәрін басын қосып, осы кісілер өлең айта алады ау деген кісілердің бәрін басын қосып, құрғаныма уже 1 жылдан асты. Құдайға шүкір, мінекі әжелеріміз барлығы ауданда іс-шара болған жағдайда, қонақ келген жағдайда біз бірінші жүреміз, бауырсағымызды көтеріп, шашымызды шашып, өлеңімізді айтып. Мінекі репертуарымызда бір оннан аса өлеңіміз бар, қазір дайындалып жүрген. Осы аналар алқасының ішінен жанды дауысты айтамыз, музыкамен де айтамыз. Ақынымыз да бар ішімізде. Мына арамызда ақын қызымыз бар, мына Майра. Бұл кісі өлең жазады. Өлең оқиды. Өлең жазатын кезде осы кісіге жаздырамыз өлеңді. Сол бәрі жақсымыз, Аллаға шүкір. Енді тапсырыстары келіп жатады ма мысалы? Кей кезде тойларда байқап жатамыз. Сол кезде тойларына осы апаларымызды шақырып отырады. Сіздер де енді жақсы шараларда, жалпы тойларда мысалы Шақырады, барамыз. Мен ойымда тұрғанда айтып алайын. Және де біз осы жаңа айтып отырғы, әжелер, аға әжелер ансамблін құрдық. Және онымен қоса осы Байзақ ауданында, Сарыкемер ауылында мектептерге барып, кейінгі жас ұрпақты тәрбиелеу жұмысына да атсалсамыз. Мысалы, тәрбие тал бесіктен дейді, тәрбиелі болам десең бесігіңді түзе дейді. Біз балабақшаларға барып, ертегі айтамыз.
тәрбиелі еркектер айтамыз. Одан кейін орта буынға, жоғарғы сыныптарға, қыз балалар арасында әртүрлі жаңағы пікірталастар, кештер болса, соларға да барып, өзіміздің тәлім тәрбиемізді, осы кезге дейінгі өнегемізді сол жас ұрпаққа беріп отырамыз. Онымен қоса, мінекей жаңа әнімізді айтамыз. Жаңағы шақырып, жаңағы менің бүгін баламның жаңағы сүндет той еді, келіп баталарыңызды беріп кетіңіздер, әндеріңізді айтып кетіңіздер десе, ол жерге де барып өзіміздің жаңағы осы денсаулықтың арқасында осындай жүрген жайымыз бар. Ақынымызға сөз керек. Мынау әндемекші жаңағы бірнеше әндеріміз бар біздің енді. Көп. Соның ішінде жаңағы ыңғайлысын айтамыз, шақырған жерлеріне қарай ыңғайға келгенін айтамыз. Жаңағы бір мекемелер ашылып жатса, жаңадан ашылу салтанатына шақырады бізді. Жиналыстар, семинарлар болып жатса, соған шақырады бізді. Сондайға ыңғайлы өлеңдерімізді айтамыз. Ал енді менің былтыр мен немеремнің тойы болған тұсаукесер, біз құрбыларыма айттым, біздің тойымызға келіп өлең айтайықшы деп. Сонда біз бес апа барып өлең айттық. Жолыққан қандай жақсын айттық, сосын қандай өлең айттық, Сусамыр елдің жайлауы дегенді айттық, өте тамаша қабылда дейдер. Аң-таң боп бәрі, ана бір сөйлеген адам жоқ, бәрі үндемей тыңдап қалған ғой бізді. Сосын келіп құттықтап бәрімізді суретке түсіп бізбен енді сондай қуанышты болды. Енді сол орындаған әндерді қазір неге тыңдамасқа деген ой келіп отыр бізге. Біз енді өзіміздің жерлес ақынымыз Қасқырбай Нарбатырдың Саркемері мәнін орындап берейік сіздерге. Ендеше біз де тыңдаудан жалықпаймыз. Өзіңсің сүйен ерім, мәртебелім, сен еткен ақ жүрексің, дархан елім. Таластың жағасында бір ауыл бар ай, ол менің ата қоныс Саркемерім. Жайнаған Саркемерім, өзіңге бар тілегім, алыстан шақырады көк жасыл тал терегім. Өмірдің қызығы, жастықтың қызығы, сенде деп айтар едім, Саркемерім, Саркемерім. Байзақ қарт ескерткіші тұрау қарап, ең түрден елісіне тұрау қарап, ол қызы саялаған Саркемерім ай, бақыттың бесігіне жүр ау балам. Жайнаған Саркемерім, өзіңде бар керегім, алыстан шақырады көк жасыл тал терегім. Өмірдің қызығы, жастықтың қызығы, сенде деп айтар едім, Саркемерім, Саркемерім. Саркемер сырдаламның сырсандығы, өзіңді өскен елмен бір тағдыры, киесін сезген сайын өмірге болай. Адамның арта бермес іңкәрлігі. Жайнаған Саркемерім, өзіңге бар керегім, алыстан шақырады көк жасыл тал терегім. Өмірдің қызығы, жастықтың қызығы, сенде деп айтар едім, Саркемерім. Өмірге қызуы, жастықтың қызуы, сенде деп айтар едім,
Sar kemerim. Sar kemerim. Sabalaktamasa bolmayınca diye oylaymız yani. Ekranın alında otkan körömenlerde bir kol sabalakta mezviranda tında otkan bolar. Al edde. Kesi ol. Hazır indi karı otsak. Köp şarmaşılık okulları top kurgandan giyin, ansambil kurgandan giyin bir konsert beri asıqıp turadı. Yani sizler endi bolacakta koyacak mı? Masala odandık mediyetiyinde o halkın basını yiyinap, ardagerlerin basını yiyinap. Ya biz de özümüz aramızda konsert koyup jürümüz kışıgırım. Ötkende mına Mırzatay aulındağı demalıs ortalığına barıp konsert koyduk jerde demalıp atkan kişilerge kişkene өлең менен де адам емделеді ғой. Өлеңнің де пайдасы бар. Сойларға шипа жайда жатқаннан кейін солардың Алла шипасын берсін деп, өлең тыңдасын деп со жерге барып біз концерт қойдық. Бірінші біз. Енді қамыс қалай отыр? Ой, байта. Елдің барлығы енді қамыс қазан. Жоқ, шипа жайға жай барып өзіміздің концертімізді қойып, көңілімізді көтеріп қайттық аға. Әлі ондай ақша табатын ондай бізге кеңес үкіметінен жаралтылғанбыз ғой біз. Ондай ақша дегенді ойламаймыз. Шынын айтқанда, халықтың жағдайын енді продюсер кейін кеше керек, басқа да керек, соның қамтамасыз ету үшін ақша керек дегенде. Пенсиямыз бар ғой, Құдай пенсиямызға қуат берсін деп. Балаша аман болсын, солардың пенсиямыз бар. Сол осы біздің аман десең жүргеніміздің өзі бізге бақыт, қуаныш, бізге байлық, осы ақша. Қазір енді сіздер әсерлерді көріп, жалпы барлығын тамсанымсыз да жеткізейміз әрине. Қазір енді бірақ аттарыңыздан еркіп жатқан қыздардың да қазір ойлары екі талай. Қазір киім киісі де басқаша, қалың мал да басқаша, махир деген дүние шықты, ол да басқаша болып отыр. Ол махир бұрыннан бар еді ғой. Үйленген кезде махирді сұрайды ол. Мөлшермен еді ғой қазір енді. Мөлшерсіз. Мөлшерсіз. Енді соған енді пікірлеріңіз қалай еді, өздеріңізден сұрайықшы соны. Мен өз басым келіндеріме, төрт балам бар, бір қызым бар. Төрт баламды үйленді, келін, бала шаға, немере бәрі бар ғой. Үйленген кезде, некесін қиған кезде махир сұрады. Енді инабатты да өзі оқыған болғаннан кейін ба, маған қалағаныңды өзің не ұнайды десең, соны әпере бер деді балама. Балам айтты, біреуіне алтын, бір келініме алтын сепішке әперді, бір келініме комплект әперді, бір келініме әшейін сақин әперді өзі ұнатқан. Көлікке, квартираға. Жоқ, ондай құрып не нәрсе сұраған емес. Келіндерінде енді білмеймін енді, қалай сұрап атса басқа жерде сұрап ататын шығар. Адам аласы ішінде дейді ғой, әртүрлі нәрсе шыға береді ғой. Қыздарда да қазір көбінде үйдегі тәрбиеге де байланысты отбасыға. Отбасында қалай тәрбиелесе, солай кетеді. Қыз балаға үйде ескерту, бұрында айтқан қыз балаға қырық үйден тыю, қала берсе қара күннен тыю деп. Дәл осы орайда бізге қоңырау шалған көрермендеріміз де бар екен, неше байланысқа назар аударсақ. Алло, қайырлы таң. Аргимер ауылының ардақты әжелері, аналары, мақтаныштары, сіздермен біз мақтанамыз. Соның ішінде мынау жетекші апайдың тәжірибесінің мол екендігін әр жерден осындай көріністерден байқап жүрмін. Мен де асыл аналар ансамблінің мүшесімін Тараз қаласында. Ал енді біздің осындай насихаттау тәрбиеміз жастарға өнеге болып, үлгі болып тарай берсін деп жаңағы айтып жатсыздар ғой, бізге ақшаның да копейкінің де керегі жоқ, біз жастарға үлгі болсақ осы ақшадан қымбат байлық деп есептеймін. Ал енді ауырмаңыздар, деніңіз сау болсын, айналайын. Біздің асыл-анар ансамблін құрғанымызға 20 жылдан асып кетті, былтыр тойладық. Осының ішінде менің жиенім отыр, Айдайшылу, Айшылу, менің жездем, Әбудің қызы, Тұрсынгүл әпкем, Аймашка, айналайын, алтыным менің. Айдай болып жүрсің, атыңды да дұрыстап қойған екен. Сендер үшін мақтанамын. Ауырмаңдар, құрметті, біз ұжымбыз ғой, былайша айтқанда. Қартайған уақытта біздің мынау пенсияға шыққаннан кейін біздің ұжым осы ғой, енді бізге қызмет жоқ, біздің қызметтің үлкені осы насихаттау. Ал енді аман сау болыңыздар, Аймашқа айналайын. Рахмет, Алла разы болсын. Қатардан қалма жан. Әпкем, аман жүріңіз, деніңіз сау болсын. Енді рахмет сізге де қоңырау шалғандарыңызға. Енді қоңырау шаламын десеңіздер, тағы да байланыс нөмірімізді ескерте кетейік, 45-38-00. Енді жаңағы сұхбатымыз жаңағы аяқталусыз қалды. Махыр бар, қалың мал бар, қазір енді
Бул махыр деген неден чыккан дегенде, бул бурунгу заманда мынау әйел адамын коргоо максатында чыккан ғой негизи. Егер жаңағы күйеуі жолдасы талақ берсе, сол алған махыры менен күн көрсін, жоқшылық көріп қалмасын деген жағдайда шыққан негізі. Ал енді қазір оны сұраудың да қажеті жоқ деп ойлаймын. Өйткені жастар қазір білімді, қыздар да білімді, келіндер де білімді, әрқайсының қызметі бар, жұмысы бар. Иә, далада қалып-қалып бір қиыншылық көретін жағдайда емес. Сондықтан ол махырдың түкке де қажеті жоқ деп ойлаймын былайынша енді. Өз басым. Аха, аха, өз басым солай ойлаймын. Ал енді жаңағы үлкен сат сұрап атқандар, егер жігітінің беретіндей шамасы болып тұрса, ол ренжімейтін болса, өз көңіліменен, шымпейіліменен берем деп тұрса, оған да болады сұрауға да. Неге алмасқа дейсіз ғой? Иә, неге алмасқа, сыйлық ретінде. Ол сыйлық алған деген жақсы көңілді көтереді, адамның арасын жақындатады, жастардың жүрегін махаббатқа толтырады дегенде ғой енді. Сол. Енді өзіңіз қазақтың игі жақсылықтарында жүрсіз ғой, қазір енді мысалы қазақтың көптеген салт-дәстүрлері бұзылып жатыр. Мысалы соның бірі бұрында ер азаматтар бет ашатын болса, қазір қыздар, әйел азаматшалар бет ашып жүргенін көріп отырмыз. Мысалы тойда асабалықта әйел азаматтар асабалық жасап жатқан, енді қазақта дейді ғой, топта енді сөз басын әйел азамат бастамайтыны. Үшіншіден қызды ұзатып жүрген ер азаматтарды көріп отырмыз. Бұны не деуге болады енді сіздердің ойыңызша? Ол енді меніңше той бастап, әйел баласының алдына, ердің алдына шығуы дұрыс емес. Бұрында атамыз айтатын. Енді асаба болғанына қарсыз ғой. Қарсымын. Әйел баласының асаба болғанына қарсымын өз басым. Негізі бұрында ер азаматтар беретін болған. Бұрында ата бабамыз ер азамат тұрғанда әйел баласы сөйлемеген. Сөйлемеген вообще. Ол енді қазіргі заманда мынау тоқырау заманы келген кезде ер азаматтардың жұмыстары болмай үйде отырып қалды. Кішкене отбасында ер азаматтардың авторитеті төмен түсіп қалды кішкене. Мен өзім сөйтіп ойлаймын. Әйел балалары кішкене жұмыс істеп базарға шығып тоқырау заманында сөйтіп билікті қолдарына алып алды да енді қайтып бергісі келмей жүр ғой енді. Солдай деп ойлаймын өз басым енді. Жаңа енді қыз ұзатып жүрген ер азаматтар дегенде. Иә, оны да көріп жүрміз. Енді қызды кім ұзатады? Қызды негізінде жеңгесі, қыз өзі сыңсу айтады қазақтың салт-дәстүрінде. Ол сыңсуда өзінің ата-анасымен қоштасуы және де басқа жерге бара жатқандығы, сол жердегі әке орнына атасы, ана орнына енесінің болатындығын айтып, қыздар мысалы бұрынғы салт-дәстүрдің бір түрі сыңсу айтқан. Одан кейін енді қазір сол сыңсуды да айтады қыздар. Онымен қоса жеңгелері жаңағы өлең айтып қызды ұзату. Ал енді мен де қарсымын, ол жеңгелерге жарасады. Қызды ұзатып, жаңағы өлеңін айтып, шығарып салу. Ал енді ер адамдардың шығарып салғаны ерсі деп ойлаймын. Ал мынаған келіп, әр нәрсенің өз орны бар. Әлеуметтік желі көтеріп жатыр, мысалы, бұрында жеңгелеріміз мысалы қайнатасы, аттас қайнағасының атас адамдардың атын атамаған атамайтын болған. Қанша несесі. Сонда енді қайынсын, қайынсынысына ат қоятын болған. Енді бұл өзі қазір бөлем жоғалып кетті деп айтсақ та болады. Негізі бұл қаншалықты дұрыс ырым негізі. Бұны кейінгіз айтады ғой, дәстүрдің ескіргені де жөн, кейбір дәстүрдің сол қалып қалғаны да жөн деп. Бұны енді қайсысына жатқызуға болады? Бұл дұрыс деп ойлаймын менің ойымша. Өйткені ол қайынсыңлысына деген сыйластық, қайнысына деген сыйластық қой. Оны атын тергеп, төрем, жаңағы төре жігіт, ақ жігіт деп. Мысалы қыздарға шырайлым, ботагөз деген. Бұл жаңағы қайынсіңілі менен жеңге арасындағы бір сыйластық, бір үйлесімділік деп ойлаймын. Қайнысын атын тергеп, жаңағыдай төрем деп атса, ол қайнысы да жеңгесінің арасындағы сыйластықтың бір жақсы болатын үрдісі деп ойлаймын. Бұны құптауға болады. Сонымен қатар жаңағы мынау қайны қайынсыңлы деп атамыз ғой. Қайны қайынсыңлыдан бөлек қайнағаның атын атамаған дұрыс негізі. Сол атына ұқсастырып жаңағы иә бастық қайнағам, болмаса жаңағы
Ya müzikant kaynağa el olmasa tağı sonda bir jaqsı sözler menen burmalap jañağı atın pamelyasın burmalap aytqanı durs dep oylaym. Ol oytkeni atta salamlarında atta salamaytın. Ya batpanday qılıp palençe kaynağa dep turmay jañağı bizdin üydegi bastıq kaynağa dese qanday jarasımdı mäselen ki sonda bir jaqsı närse men aytsa aha sonu da men jön dep oylaym men. Meniñ bir jeñgem bolğan eşkimniñ atın atamağan. Mısalğa aytsam balık дегенде балык атасы болгон баягыда балык не деп айта беруші еді ғой сонда балық дегенде шабақ дейтін құртқабай деген атасының атын ұнтақ дейтін төртбай деген атаның атын жүп жақем дейтін да біз күлетінбіз неге атын атамайсың оның атын атай бермейсің адам шақырып қойған атын дегенде жоқ ол біздің сыйластығымыз оған деген менің үрметім сыйласым сыйлағандығым оны дәріптегенім үлкендігін көрсеткендігім менің зеттілігім кішілікке көрсеткен үрметім деп жаңағыда айтатын. Енді білмеймін мен өзімді жеңгелерім бар атымды атаған емес. Кекілді қыз, ерке қыз, ақылды қыз деп атаған. Енді бүгін қонақ болғандарыңызға мыңда бір алғыс. Енді сіздермен сұхбат құрып, әңгімесі өрге бізде енді уақыт. Аха. Бүгін менің үйдегі немере қызым, үлкені, сон туған күні, Кәусар қызымның 13-ке толып атыр. Кәусар қызым айналайын, туған күнің құтты болсын, жасың ұзақ болсын, денің сау болсын, мектепті жақсы оқып, ата-анаңның қуанышы болып, кейін Құдай қаласа, мынау жаңа Қазақстанның жаңа азаматшасы болып, елге пайдаң тиетіндей үлкен азаматша қыз болып өсе бер жаным. Енді ақындарымыз аналардың атынан тілек бардыңыз. Барымыздың атымыздан тілек қызым. Енді қайнаралы өспен атының бір өлеңі бар еді. Менің атам әжемді боқтайды да, сәл тазысы үстімен ет қаймаға, әжем болса осы баяғыда қайтыс болған, қаза болған шешесін жоқтайды да, жылама деп атамда төніп отыр, тағдырдың жазғанына көніп отыр, кеше айтқан түсімді айтып едім, апам болса жасын сүртіп жақсыға жорып отыр. Атам болса әжемді сүймес едім, әжем болса атама тимес едім, екеуіне қараймын да мәңгі қараймайтынды күй кешемін. Қазақтың аталары атам болсын, сіздердей аға жерлерім апам болсын, баладан қызық немересін атып көрген сіздердей аға жерлер аман болсын дегіміз келеді. Әмин, әмин. Тек қана отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Әмин. Бағдарламасына да шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Әрдайым осындай тірлік алға баса берсін. Жұмыстарыңыз табысты болсын. Сіздердің құрметтеріңізге орай осы ауылым деген бір тамаша әсем әнді ұсынсақ. Қайлатан Жамбыл жұбыршылығы біз қайта оралып таңғы эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біздің аталып отырған тақырыбымыз түс, тылсым, құбылыс деп тақырып аясында ой бөлісетін болсаңыздар. Ендеше әлі де сіздердің ыстық қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Дәл осы орайда біздің кезекті бір мейманымыз келіп отыр. Өзін таныстыра өтсең әріптес. Біздің психолог нағыз маманы деп айтсақ та болатын шығар осы түске байланысты тақырыптың. Оспан Айелнұр ханым, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Рахмет шақыртуларыңызға, рахмет көп-көп. Қайырлы таң, Тараз жұртшылығы. Мен Мерке ауданынан келіп отырмын. Номер 33-ші жалпы орта мектебінің қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі. Бірақ қазіргі таңда қосымша осы тамыры тереңге жайылған, өте қызықты сала, психология саласын меңгеру үстіндемін. Жалпы бұл әлемде бізге мәлім, беймәлім өте тылсым дүниелер өте көп. Соның бірі тақырыпқа сәйкес түс. Жалпы түс осы уақытқа дейін ғалымдардың әлі де толық ашылып бітпеген бір құбылысы, әлі де зерттеу үстінде. Жалпы бұл тақырыпты осы психология тұрғысынан да әлемдік зерттеу бойынша да немесе мына дін жағынан да алсақ та жоққа шығарамаймыз. Жаңа ислам діні бойынша да Құранның бір парасын осы Жүсіп пайғамбарымыздың несімен жаңағы түсімен бізге берілген. Сонымен қатар жаңағы ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед пайғамбардың өзі де осы түс жайлы көптеген хадис айтып кеткен. Ал жалпы психологиялық тұрғыдан келетін болсақ, жалпы түстің негізі адам үш халде түс болады. Біреуі жаңағы қатты оянғанда қуанып оянады, яғни
сол түсті көргенде қатты қуанып оянады. Екінші шайтани түстейді, қатты үрей басым адамды, сондай бір жағымсыз дүниелер мазалайды. Одан кейін нені көп ойлансам, мысалы сіздер күнделікті өмірімізде бір қатты бір нәрсені ойлаймыз ғой. Соны түсімізде көріп жатамыз да. Ол нәрсе соны бір қатты ойға алғаннан деп айтады. Жалпы мен осы түске байланысты тылсым дүние деген менің өзімнің басымнан бір өткен бір қысқаша оқиғам бар, соны айтып кетсем. Иә, құламыз сіз. Аха, осы мен 15 жасымда, жаңағы анам өмірден озғанда менде кәдімгідей біз қазір қоғамға бір тараулы бір сөз бар ғой, травма деген. Утрата, яғни адам қатты қиналады жоғалтқанда бір жақынын. Сондай кезде менде бір сондай қиын сәт болды, тіпті өмірге деген көз қарасым да үлкен жаңағы 11-ші сыныпқа қадам басып жатқан кезімде сондай бір ауыр кез болды. Кішкентай інім, орта жолдан қалған әкемді ойлап, сол кезде мен бір түс көрдім. Сол мен арада 11 жыл уақыт өтіпті, сол түсті әлі күнге дейін өзім не өңім, не түсім екенін ажыратамаймын да. Яғни ислам дінінде де жалпы психологиялық тұрғыда да аян түс деген болады екен. Шамамен осы бейсенбілікке дайындалып жатқан бір денемді бір зіл басып жатып қалсам көзім ілініп кетті. Сондағы оянғаным 5-6 минут қой. Түссем, ұйықтап жатырмын, сөйтсем жаңағы тапшаның үстінде кебінде жатқан анам оянып тұр да. Сөйтіп, мама, сіз қайтып кетіп едіңіз ғой, нақ келдіңіз десем, бір беймезгіл уақытта енді біз анамның өмірден озатынын білмедік, ол кісі өзінің сондай жағдайға душар болатынын білген жоқ. Айтады да маған, мен жаңағы айтылмаған нәрселерім барлық аяқ астынан болды ғой, соны айтуға келдім саған дейді да маған. Сөйтіп жаңағы айтып жатыр, мойыма мен сенімен бірге мына ініңді қара, сен тек қатты қиналып жатыр екенсің ғой, көріп жатырмын деп. Сөйтіп өзінің бір екі өзінен кейінгі сіңлісі бар, қатты жақсы көретін екеуінші, соларға қоңырау қосып, хабарласып қоңырау соғып жатыр да, мен қазір келіп тұрмын, екеуі мына екі балам сендерге аманат деп табыстап жатыр да ше. Сөйтті да қатты құшақтады мені, оянып кетем ғой иттің несінен. Бірақ болады ғой, мысалы мен қазір сізді ұстасам, менің денемнің суықтығы бір какой-то секундқа сіздің денеңізді қалып қояды. И менің мына жерімнен құшақтаған анамның кеудесі менің бойымда жылулығы неғып тұр ғой, сезіліп тұр да. Сөйтіп тұрамын да, уже мен тұрдым, мысалы біреуге айтса сенбейтін шығар, кәдімгідей ана тылсым құбылыс, мен уже басқа адамға бояндым да. И бойымда какой-то бір жігер пайда болды. Былай езіліп жүргенім дұрыс болмас, мен шынымен әкем бар, анамның мынау түтеткен ошағын сөндірмеу керек деген сияқты бір бойымда мотивация болып ояндым. Сөйтіп сол кезде мен бір аңсап күткен ғажап түс деген бір шағын әңгіме жазған. Енді сол, мен ойлаймын, мен сол оқиғаның шынайы болғандығы шығар бәлкім, оқырманға жол тартып, шағын жинаққа да ілінді, газет журналға да сол кезде универде жүргенде таралды. Сол нәрсені көрінді, соны мен әлі күнге дейін ойлаймын да, яғни аян түс деген болады. Тіпті мынау Құранда да бар ғой, адам қатты бір нәрсені қаласа, не оның дұрыс, не бұрыс екенін білмеген кезде истиғфара деген намаз оқы деп жатады имамдар. Сол кезде оны енді тікелей Құдайға ойбай сен бүйт демейді ғой, бірақ сол нәрсені адамға түс арқылы береді дейді. Түс болмаса басқа да құбылыс. Аха, аян арқылы солай береді дейді. Мен ойлаймын, сол кездегі қиналып жүргенім, мысалы анамның 40 болған жоқ, сол кездегі нем анама беріліп, енді сезеді ғой бәрібір, ана жүрегі қандай болмасын, мысалы сол жақтағы не сезіліп маған. Бірақ анау шынайы ғой, кәдімгідей көгеріп тұр, бірақ қолында телефоны бар, өзім түсінбей қаламын да. Соны арада міне 11 жыл уақыт өтсе де мен соны бір таң қаламын да сол нәрсеге ше. Ал енді мына келесі сауалға қойшы, мысалы психологтарға жауап берсеңіз, мысалы енді түсте болады ғой, мысалы жардан құлап бара жатып құлап қалған кезде оянып кететін сәттер, сол кезде енді адам енді қысылып бара жатқаны, болмаса енді жүрегіне ауыр жүк түскеннен болып жатады дейді. Бұл қанша жағдайда расында дейсіз? Жалпы түсті адамға көп факторлар әсер етеді. Мысалы тіпті адам жауырабатқа болуы мүмкін, қарны қатты ашқан кезде, сондай кезде де адам түс көруі мүмкін. Сосын адам тойып тамақ ішіп жатып қалса қорқынышты түстер көреді. Сондай селк етіп ана үнемі бір төсек, қап-қара елдердің айтатыны бар ғой, басында тал тұрады, төсектен құлап кетемін дейді. Яғни сондай мысалы ыңғайсыз жатып қалғанда болуы мүмкін, немесе жаңағы тойып тамақ ішкенде болуы мүмкін да. Сондай уақытта ал енді түнде бастырып қалғандарға мысалы психологтан не дейді? Бастырып қалғанда негізі жалпы күніге адам жататын кезде жақсы ниетпен
біздің әр күніміз ертеңгі қайта оралмайтын тарих қой. Сол үшін жақсы ниетпен жату керек. Тіпті мысалы, кейбіреулер шағымдануы мүмкін, мен түсті сирек көремін деп. Бірақ түсті көруге болады. Оның арнайы ритуалдары бар. Мысалы, психологияда күніге жатар кезде мен бүгін түс көремін деп адам ішінен 20 рет қайталап, сөйтіп төсегіне жатса, ол яғни мысалы, бөлменің аурасы қандай болып тұр, мысалы, шілей ыстық болса, қолыңыз салқын қылып жатып, сосын және bir kağız ve ruçka koyup koyu gerek. Yani adamın biz kede bir 1 saatlik tüs körüp atqanda emas, biraq o kakoyta sekund bolu mümkün de, yani adam turgan kezde sonu umut kalmas üçin kağız ruçkağa jaza sal kerek. Yani bunun jañağı bir gana jolu adam keşke jaqın jatar kezde özinin tänin, miyin tazalap jatu kerek de. Yani sosun jañağı tüstü kim bolsa soğan jorta bermeu kerek. Bizde anday tarihqa da süyensek, mına Abılay xanın түс көруі, яғни Абылай хан түс көргенде жорытады ғой, сенің кейінгі ұрпақтарың ұсақталып кетеді дейді. Бұхар жыраудың түсі, одан кейін мынау Асан қайғы желмаясына мініп ап, өлместі неғанда өзінің түсінде үнемі көрін көре береді да. Яғни сондай бір жаңағы қорқынышты түстердің мәні бар, мағынасы бар түстерді адам қатты уайымға салынбас үшін мынау түс түлкінің боғы деп те айтып қояды. Яғни сол үшін де андай түсті тек қана жақсы болсын, жаман болсын, жақсыға балау керек. Оны айта бермеймін. Абылайында түсі бар ғой, мысалы енді мен түсімде өліп жатыр екенмін. Аха. Тақта аяғымның басында қасымнан тараған ұрпақтарым менің денемді сақтап қалу үшін жан бесіз жаналасып соғысып жатса, басында уәлидің ұрпақтары Құран бағыштап отыр деп. Сол кезде енді Бұхар жауының жолы бар ғой, қасымнан тараған ұрпақтарың батыр болады, сені ата абыройын қорғайды, сені салған тақты қорғайды. Ал енді уәлидің тараған ұрпақтарын қалың болады деп. Сол айтқаны келді ғой, мысалы кенесар сұлтан шықты Қасым сұлтаннан, мына жақтан Шоқан Уәлихан шықты келді. Бұқар жыраудың айтқан нелері де барлығы шынымен қазіргі таңда болып жатыр. Яғни оны біз жоққа дін тұрғысынан болсын, психология тұрғысынан болсын жоққа шығара алмаймыз. Сонымен енді тағы бір мысалы, қазір көптеген ғылым жалпы осы түс жолдар келді ғой, мысалы кейбір адамдар алдағы бір күнде, екі күнде болса, келсе бір айда, қырық күнде болжап жатады. Ал енді ғасырларды болжайтындар қазір шығып жатыр. Нумерология тұрғыда, басқа тұрғыда. Бұған енді қалай сенуге бола ма негізінде? Олай қисынға келмей ме? Менің ойымша қисынға келмейді. Жалпы нумерология саласы, мен өзім қосымша статистикалық психоанализ деген саланы меңгеремін да, бірақ нумерологияны мен қолдамаймын. Өйткені бұл жерде болжам айтылады. Мысалы, сізге жасалынса, осы жылы сізде жаңағы осындай ақшамен жақсы болуы мүмкін, немесе бір жақын досыңызбен ұрсып қалу, сондай бір конфликт болуы мүмкін дейтін нәрселер бар да. Мен бұл нәрсені қолдамаймын негізі. Жалпы бұл барлығы бір жаратқанның қолында ғой. Ол деген уже шілей жаңағы астамшылық деп ойлаймын да. Ол түс жору деген кезінде енді ол кісілердің сүйегі асыл дейміз, дана сондай ұрпақ шығар, қазіргілерді енді осы екен деп айтысатын шығар. Мысалы, айтқандары да кейде тура келіп жатады мысалы, бірақ оған прям жан дүниесімен сеніп, ойбай бұл қашан болады екен деп күтіп жүру енді ол ақымақтық деп ойлаймын. Енді кезінде майя тайпасының ақыр заман болады деген күтумен бір сол ғой, мен ойымша ақымақтық деп ойлаймын. Сосын бір қызықты факт айтқым келіп тұр. Жаңағы бір түстің айттық қой, біреуі аян беретін түс болады деп. Сосын жаңағы біреуі болашаққа әсер ететін түстер болады, оны жоққа шығаруға болмайды. Мысалы, әлемге әйгілі мына Менделеев өзінің жаңағы нелерін мынау минералдар әр нәрсені тапқан ғой, соларын түсінде көрген. Сосын мынау Достоевский жазушының өзі өзінің жасөспірім деген романын бірінші ол түсінде көрген, сөйтіп барып жазғанда. Яғни оны да жоққа шығарғым келді. Мысалы енді қазір қайтеш қазіргі заман өзінде мысалы Диана Исмаил деген әнші бар ғой, ұйқым келмейді деген әндердің авторы. Сол кісі мысалы Ерке Есмаханның қайда әнін музыкасын түсінде тыңдаған дейді. Енді осындай да бір таңғажайып. Енді рас шығар. Кейбір адамдар түстеріміз қайталана береді дейді, ол неліктен деп ойлайсыз психологиялық тұрғыда? Аха, бір кейде болады ғой, менде де болады мысалы, мына түсті көресің, ертесіңі как будто соның бір сериал қып жалғастырып көріп отқан сияқты боласың. Ол көбінесе ғашықтарда кездесіп жатады кей кезде. Иә, енді ондай нәрсе көбінде сол нәрсені ойлаған
ойлағаннан болады да. Жалпы айтады ғой жаңағы ғаламшармен трансформация бар дейді. Мысалы, менде кейде отырамда осы 10 жыл, 15 жыл бұрынғы көрмеген адам отырып-отырып есіме түседі да. Мысалы, тамақ сен осы кісі қайықта болды екен десем, бір шатаспасам бір екі күннен кейін соны көргенде өзім шалқамнан түсе жаздаймынша, бірақ ондай нәрсе болады. Яғни адам нені көп ойланса, ол нәрсе орындалады да. Е, қазір енді көп деген мысалы пікірлерде жалпы түстерде қазір қалам беруге дамып кетті ғой шын айтқан кезде. Мысалы әлеуметтік желіде көп оқып жатырмыз, мысалы жанымыз денемізден шығып кеткендей болады кей кезде түсімізде. Өзіміздің денеміз сырттан көріп тұрамыз кей кезде. Аспанға бір сәт ұшып қайтамыз деген сияқты түстер көбейіп кетті Қазақстанда. Бұл неліктен деп ойлайсыз? Бұл енді адамның қиялына қарай ма жоқ әлде? Қиялы деп психологиялық тұрға тексеру керек болдым деген жандарға. Енді әрине ондай бол қатты өзінің жаңағы мазасыздығын жоятындай сондай бір дүние болса, жалпы адам таза жүру керек, таза ойлау керек. Қазіргі бізде негатив көп қой. Әлеуметтік желіні ашсаң да қорқынышты нәрсе. Мысалы, адам ислам дінінде де бір қатты қорқуға, қатты қуануға, қатты ашулануға болмайды дейді да. Яғни сондай болса, ішіне жаман нәрсе кіріп кетуі мүмкін дейді. Яғни сол үшін ондай нәрсе мазаласа, жалпы арнайы бір маманына көрініп сүйткен, яғни қатты тек өзін мазасыздығын бұзып жатса, солай жүгінсе болады деп ойлаймын. Ал енді бүгін студиямызға қонақ болғаныңызға алғысым шексіз. Тек қана ісіңізге, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Әрдайым осындай өзіңіздің мазмұнды пікірлеріңізді оқушыларыңызға айтып жүре беріңіз. Тек қана отбасыңызға амандық, деніңізге саулық тілейміз. Психологиялық тұрғыда тың ақпараттарымызбен бөліскеніңізге үлкен алғысымызды білдіре отырып, қазір сюжетке. Иә, шағын ғана сюжетті көріп алсақ, одан кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Мен Инстаграмда бір пост үшін 10 мың доллар ақалам, ал жылдық табысым 12 миллион доллар. Өкінішке қарай, бұл Лос-Анджелестік робот Микелаға қатысты ақпарат. Иә, өзі шынайы өмірде жоқ блогердің әлеуметтік желіде 3 миллионға жуық оқырманы бар. Бұл цифрлық дәуірдің жемісі. Hello, my dear friends. Ең әйгілі виртуалды кейіпкерді Брут компаниясы компьютерлік графикамен жасап шыққан. Ол да 7 жылдан бері біз сияқты әлеуметтік желіні белсенді түрде қолданады. Блогерлерден бір мысқал да кем емес. Дегенмен әлі де шынайылық жетіспейді дейді мамандар. Біздің қазақстандық осындай аудиториясы бар блогерлермен салыстырдым статистика жағынан. Комментарий жағы, лайк жағы өте аз. Салыстырмалы түрде айтқанда, себебі адамдар негізі Инстаграмда шынайылықты жақсы көреді. Яғни робот блогерлер оны бере алмайды. Былай жайсызбен айтқан кезде. Оқырман санына, яғни пікірлер саны сәйкес келмейді. Яғни конверсиясы өте аз. Робот блогерлерді тек жарнама үшін пайдаланған тиімді деп санаймын. Иә, Микела сияқтылардың аккаунтындағы жарнама құны мыңдаған доллар. Арасында сән көрсетіліміне барып, белгілі журнал беттеріне суреті жарияланғандар да бар. Мәселен, Мөлюри есімді блогер Gucci, Versace сынды брендтермен жұмыс істейді. Ал жапониялық Имма кәсіби фотомодель. Капитализм заманы болғаннан кейін табыс әкелген нәрселердің барлығы қазіргі таңда тез трендке айналып кетеді. Темболе компаниялармен жұмыс жасаған оларға өте оңай. Виртуальный блогерлермен оларда арнайы бір дедлайн еш нәрсе қойып отырмайды. Барлығын искусственный интеллектке салып, сол жақтан керек мәліметтерді блогер арқылы оңай алуға болады. Цифрлық жұлдыздардың алғашқысы 25 жыл бұрын пайда болған. Бірнеше ән жинағы бар Гориллаз тобы 1998 жылы құрылған. Ал жапониялық Хацуне Микудың концертіне 2009 жылы 25 мың адам жиналған. Виртуалды инфлюенсерлер тәуелсіз және бренд меншігі болып екіге бөлінеді. Біріншісін шығармашыл агенттіктер ойлап табады. Олардың биографиясын сыртқы келбетін көпшіліктің назарын аудартатындай етіп құрастырады. Айта кетейік, цифрлық блогер аудиториясының дені 18-24 жастағы арулар. Көбінесе әйел адамдар ғой әдемі картинаны жақсы көретін. Олардың контенттерінде жай ғана әдемі киім, әдемі макияж емес, әдемі түр. Олар сонымен қатар шетелге шыққанда әдемі контентті көрсетеді. Сол себепті деп ойлаймын. Көбінесе әйел адамдар қызығушылық тудырады.
Блогерлерге сторис түсіруге бірнеше секунд жеткілікті. Ал цифрлық инфлюенсердің парақшасында материал жариялау үшін бір топ дизайнер жұмыс істейді. Оған кететін қаражат мөлшері де жыл сайын көбейіп келеді. 2019 жылы компаниялар жасанды интеллект үшін 8 миллиард, 2020 жылы 10 миллиард, 2022 жылы 22 миллиард доллар жұмсаған. Я енді тамаша осындай блогерлер жайында жалпы жасанды интеллект деп жатыр. Тамаша бір көптен білгісіп жүрген тақырып аясында бір мағлұмат болды деп ойлаймыз осы сюжет арқасында. Енді жаңа келген Эльнара ханымның бір біздің Рауан бағдарламасын жүргізуші Нұрша Қизадаға арнайы Меркеден әкелген ғажайып күнделік деген керемет күнделігі бар екен осындай сыйлыға. Енді менің қолым емес, пайғамбардың қолы дегендей, менің қолым емес, психологтың ретінде Нұршан Қизадан өзіне табыстайық. Жаңа енді ұзын сонар әңгіме болып, өзіңізге табыс болып та ұмытып кетіппіз негізінде. Қандай тамаша, Оспанова Гүлнұра жаңағы психологымызға алғысым шексіз. Иә, енді қазақтың төл дәстүрі мен өзіміздің дініміз жайында, дініміздің мағлұматтары жайында жазылған, сонда енді қорқыныш түстерге келген кезде оның алдын алып, жақсы түсірген кезде оның жақсылықтарымды айтатын бір керемет күнделік екен дейміз. Үлкен рахмет, үйге барып танысатын боламын. Иә, енді құрметті көрермендер, бізге де берілген уақыт өз мәресіне жетті. Енді 2 сағатта деген уақытымыз 2 минуттай көз алдымызда зығыда сағында өте барды. Сондықтан біз сіздермен қоштаспаймыз. Жақсы да жағымды күндерде жолыққанша дейміз. Жақсы, ендеше сау болыңыздар.